таныстырып өттіңіз ғой, жақсы. Мен кешіріп сұраймын, дихан үзіліс қамзақұлы, мен болды. мынау записьті басуды ұмытып кеттім, қайтадан бастасақ қалай болады? Кешіріңіз. Жақсы, жақсы. Өйткені бұны біз сосын комитетке ұсынамыз, сайт қылуымыз керек. Диссертант Акижанова Диана Муратовнаның өмірбаяны. 1985 жылдың 21 наурызында Павлодар қаласында дүниеге келді. 2001 жылы Байтұрсынов атындағы Павлодар педагогикалық колледжінің лицей сыныбында орта мектебін бітірді. 2001-2005 жылдары Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университетінің филология факультетінде ағылшын филологиясы мамандығы бойынша білім алған. 2005-2007 жылдары Евразия ұлттық университетінің филология, шетел филологиясы мамандығы бойынша магистратурасын білім алған. 2005-2006 жылдары Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің филология факультетінде оқытушы ретінде жұмыс атқарған. 2010-2013 жылдар аралығында Евразия ұлттық университетінде филология мамандығы бойынша докторантурасын аяқтаған. Докторантураның шеңберінде Швейцарияда, Лугано қаласында, Лугано университетінде екі рет тағылымдамадан өткен. 2016-2017 жылдары Сыртқы істер министрлігінде аудармашы ретінде жұмыс атқарған. 2020 жылдың қазан айынан бастап қазіргі уақытқа дейін Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде филология факультетінде аударма теориясы мен практикасы кафедрасының аға оқытушы лауазымында қызмет етіп келе жатыр. Диссертациялық жұмыс тақырыбы бойынша 22 ғылыми еңбегі жарияланған. Оның ішінде веб-сайт және Scopus мәліметтер базасында 4 мақаласы, комитет ұсынған басылымдарда 4 мақала, халықаралық, республикалық және шетелдік ғылыми басылымдарда 14 мақала жарық көрді. Диссертант дәрежелер беру қағидаларының талаптары бойынша толық құжаттар тізімін тапсырды. Оны айтпай ақ қояйын қазір. Барлық құжаттары бар. Сәйкес ұлттық мемлекеттік ғылыми техникалық сараптама орталығының қорымен сәйкестілген жоқтығы туралы анықтамасы бар, антиплагиат, этикалық комиссияның өткен жөнінде қорытындысы бар. Жалпы алғанда барлық құжаттары дәрежелер беру қағидаларын талаптарына сәйкес келеді. Рахмет. Рахмет. Ғалымқатшыға сұрақтарыңыз бар ма? Да, жоқ болса әрі қарай жалғастырамыз. Енді бірінші кезекте осы ізденуші Акижанова Диана Мұратқызына өзінің диссертациясының мазмұнын таныстыру үшін сөз береміз. Сөзіңіз Диана Мұратқызы нақты болу керек. 15 минуттан аспаңыз регламент. Тыңдап тұрмыз сізді. Саламатсыздар ма? Рахмет. Мына жерде демонстрация экраны. Манюра Бельтаевна, қосыңызшы. Так, а у вас что, доступа нету, да? Организатор отключил демонстрацию экрана участников дебатов. Жарайды, сіз бастай беріңіз, мен қазір экранды қосам. Құрметті диссертациялық кеңес төрағасы, құрметті кеңес мүшелері, және қадірлі қонақтар, бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер тақырыбындағы диссертациялық жұмыстың жалпы мазмұнын таныстыруға рұқсат етіңіздер. Диссертацияның... Көрінді ма енді? Көрінді тұр ғой сіздерге, иә? Көрінді, Диана. Айтып отырыңыз, Диана. Жақсы, көрінді. Келесі слайд деп айтып отыр. Иә, келесі слайд. Диссертацияның құрылымына келетін болсақ, диссертация кіріспеден негізгі екі бөлімнен қорытындыдан пайдаланған әдебиеттер тізімі мен қосымшалардан тұрады. Келесі слайд. Зерттеу жұмысы мәдениетаралық коммуникация және дәйектеме теориясының негізінде бизнес дискурсына қатысты универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер түйін сөздерді салғастыра зерттеуге арналған. Бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды түйін сөздер салғастырмалы тіл білімінде мәдениетаралық коммуникация және дәйектеме аспектілері негізінде алғаш рет зерттеліп отыр. Зерттеу барысында универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктердің түрлері,
оларға тән ерекшеліктер анықталды, олардың, және олардың, оларды анықтаудың әдіснамасы ұсынды. Бұл зерттеу жұмысының өзектілігін айқындай түседі. Келесі слайд. Зерттеу жұмысының нысанына келетін болсақ, қазақ және ағылшын бизнес дискурсында универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер, яғни түйін сөздер. Жұмыстың пәні ретінде бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды түйін сөздерін салғастырмалы негізде және дәйектеме теориясы циф сағымы тұрғысынан зерттелуі. Жұмыстың мақсаты бизнес дискурсындағы тілдік бірліктерді зерттей отырып, универсалды және мәдени нышанды түйін сөздерді, оларға тән ерекшеліктерді анықтау, олардың әдіснамасын қалыптастыру. Сонымен қатар дәйектемелік және семантикалық талдаулар жасау. Зерттеудің мақсатын жүзеге асыру үшін төмендегі міндеттерді шешу көзделді. Олар мәдениетаралық коммуникация мен бизнес дискурсының өзара сабақтастығын көрсету, түйін сөздерге тән белгілерді, олардың түрлерін анықтау. Сол сияқты қазақ бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды түйін сөздерді экспликациялау, бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды түйін сөздер құрамындағы кейбір мәні күңгірт сыңарларының этномәдени сипатын айқындау және де универсалды мәдени нышанды түйін сөздерді зерттеудің әдіс тәсілдерін анықтау. Зерттеу жұмысының теориялық және практикалық маңыздылығын айтатын болсақ, ғылыми нәтижелер салғастырмалы тіл білімі, мәдениетаралық коммуникация, бизнес дискурсы, дәйектеме теориясы сияқты салаларды теориялық базасын толықтыруға өзіндік үлесін қосады. Ал практикалық маңызын айтатын болсақ, бұл жоғары оқу орындарындағы салғастырмалы тіл білімі, бизнес дискурсы, мәдениетаралық коммуникация, дәйектеме теориясы және басқа да мысалы аударма, ауызша, жазбаша аударма, ілеспе аударма тәрізді практикалық сабақтарда пайдалануға болады. Келесі слайд. Зерттеу барысында салғастырмалы, салыстырмалы, квантитативті, дәйектемелік әдістер және де жинақтау, жүйелеу, семантикалық және циф саны негізінде талдау тәсілдер қолданылды. Дәйектемелік талдауда әсіресе Лугана, Милан және Нью-Шателл университеттерінің ғалымдары ұсынған қолданысқа енгізген прагмадиалектикалық аспектідегі әдіс тәсілдер басшылыққа алынды. Келесі слайд. Зерттеу нәтижесінде төменде аталған мәселелер шешімін тапты. Бұлардың әрқайсына тоқтамай ақ қояйын, уақыт тығыз болғандықтан. Келесі, қорғауға ұсынылатын негізгі тұжырымдарды да оқып шықсаңыздар болады. Келесі слайд. Диссертация негізгі мазмұны мен нәтижелері отандық және шетелдік басылымдарда 22 ғылыми мақала түрінде жарияланды. Оның ішінде Scopus-қа және Web of Science мәліметтер базасына кіретін басылымдарда 4 мақала. Бұларды айтылды, бұларды айтпай қояйын. Келесі, жұмыстың бірінші бөлімі бизнес коммуникациясы және түйін сөздер табиғаты деп аталды. Осы бөлімнің бірінші мәдениетаралық және бизнес коммуникациясының сабақтастығы атты тараушасында мәдениетаралық коммуникация ұғымына анықтама берілді, оның дамуы зерттелу тарихына қысқаша шолу жасалды. Сондай ақ мәдениетаралық коммуникация мен бизнес коммуникациясының сабақтастығы өзара ықпалы қарастырылды. Бизнес дискурсының мәні құрылымы мен ерекшеліктері деген екінші тараушада дискурс ұғымы оған қатысты ғалымдардың анықтамалары қарастырылып талданды. Қазіргі тіл біліміндегі дискурс ұғымы ақпарат алмасу мақсатында жүргізілетін әртүрлі коммуникация үдерістерін зерттеудегі өзекті мәселелердің біріне айналды және термин дискурс термин ретінде әртүрлі мағынада қолданылады. Отандық тіл ғылымында дискурс ұғымының оның түрлерінің теориялық негіздері мен қағидаларының әлі де толық зерттелмегендігі айқындалмаған тұстарының басшылық екендігі анықталды. Біз зерттеу жұмысымызда дискурстың мәнін анықтауда Николаева, Звегинцев, Барботько сынды ғалымдардың, сондай ақ отандық Уәли, Бүркітбаева, Садирова сынды ғалымдардың ұстанымын негізге және басшылыққа алдық. Ал бизнес дискурсын айтатын болсақ, бизнес дискурсына
менеджмент, маркетинг, экономика, сауда және тағы басқа салаларда қызмет ететін мамандардың коммуникациясында жиі қолданылатын жанрлар жүйесі деген анықтама бердік. Және де бизнес дискурсы бірнеше құрастырушы компоненттерден тұрады. Олар коммуниканттар, дискурс жанры, коммуникация жағдаяты және коммуникацияның өзі. Келесі үшінші тараушада түйін сөз табиғатына тән ерекшеліктер деп аталған тараушада түйін сөз ұғымына анықтама берілді. Оның тірек элементтер, мағына ядралары, ұйытқы сөздер, тірек сөздер, түп сөздер деген баламалары анықталды. Сөздіктерде түйін сөз ұғымына берілген анықтамаларды оның нәтиже, байлам, мән деген мағыналарын және белгілі бір астарлы мағынаны өз бойына сақтап, оны бір сөзбен немесе бір сөз орамен жеткізу қасиетін негізге ала отырып, зерттеуде осы тілдік бірліктерді түйін сөздер деп атағанды жөн көрдік. Келесі слайд. Зерттеу барысында түйін сөздердің интралингвистикалық және экстралингвистикалық белгілері анықталды. Интралингвистикалық белгілерге түйін сөздердің жиілігі, жалпы қолданыста болуы, олардың семантикалық өрісінің кеңдігі, сөз және сөз орам тудыру қабілеттілігі осы қасиеттерді жатқыздық. Ал экстралингвистикалық белгілерге түйін сөздердің мәдени аясын және мәдени контекстуалдылығын жатқыздық. Зерттеу жұмысының екінші бөлімі бизнес дискурсындағы түйін сөздер және оларды талдаудың әдіснамалық негізі деп аталды. Бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды түйін сөздер деген бірінші тараушада зерттеу нысаны болып отырған қарастырылып отырған тілдік бірліктер өз ішінде универсалды және мәдени нышанды деп екі топқа жіктелді. Сонда универсалды мәдени немесе әмбебап түйін сөздерін қалыптасу түсінікті. Олар көбінесе тілімізде кіріспе сөздер ретінде, неологизм ретінде енген және аудару немесе зерттеу барысында ешқандай қиындық туғыза қоймайды. Ал мәдени мысалы, акциз, банк, баланс, депозит, кредит, маркетинг және басқа сөздер осы универсалды қатарына жатқызды. Ал мәдени нышанды түйін сөздердің табиғаты күрделі болып келеді. Олар әсіресе зерттеу немесе аударма кезінде белгілі бір қиындық туғызады. Олар мәдени нышанды деп аталуы да бекер емес. Оның себебі сөздің өзі немесе сөз тіркесінің бір компоненті мәдени ентамбалы болып келеді. Белгілі бір халықтың мәдениетіне қатысты болып келеді. Оны сипаттайды мәдени өмірінен, салт-дәстүрмен, тұрмыс тіршілігінен белгілі бір мағлұмат береді. Мәдени нышанды белгіге сөздер ұлттың өмір салтын ғана емес, сонымен қатар дүниетанымын да сипаттайды деп айта аламыз. Мысалы, қазақ тілінде валюта қоржыны, кредит қоржыны, сыйақы қоржыны, электрондық сақтен және тағы басқа тілдік бірліктер анықталды. Ал ағылшын тілінде challenge, commitment, business, deal деген және басқа да тілдік бірліктер осы мәдени нышанды тілдік бірліктер қатарына жатқызылды. Анықтама беретін болсақ, универсалды немесе амбибап түйін сөздерде барлық тілдерде мағыналық эквиваленті бірдей, тең және балама болып келетін сөздерді айтамыз. Ал мәдени нышанды тілдік бірліктерде сөздің өзі немесе сөз тіркесінің бір компоненті мәдени ентаңбалы, яғни белгілі бір халықтың мәдениетіне қатысты болып келетін, оны сипаттайтын, мәдени өмірінен, тұрмыс тіршілігінен мәлімет беретін сөздерді айтамыз. Келесі мысал ретінде біз кредит қоржыны деген сөз тіркесін бердік. Бұл кредит қоржыны деген сөз тіркесі жиі кездеседі. Қазақ тілінде қоржын деген сөзінің алғашқы мағынасын қарастырсақ, әртүрлі нәрсе салуға арналып, иірілген жүннен, мақтадан тоқылып, арнайы жасалған екі басты қапшық теңдеме деген анықтама беріледі. Бірақ бұл сөздің қазіргі кезде мағынасылық аясы кеңейіп, қосымша тағы төрт түрлі мағынаға ие болған. Бұл қоржын сөзінің семантикасының кеңеюін көрсетеді. Және де бизнес экономика саласында сөздіктерде кредит қоржыны деген сөз тіркесінің анықтамасы мынадай. Банк берген кредиттің жиынтығы деп түсіндіріледі. Бұл сөз тіркесінің ағылшын тілдегі баламасы loan portfolio болады. Бұл жердегі портфолио сөзінің сөздіктерде де бірнеше мағынасы бар.
олардың негізгілері asset of shares owned by a particular person or organization және the range of products or services offered by a particular company or organization. Яғни нәтижесінде бұл портфель немесе портфолио деген сөздің баламасына портфолио деген портфель деген баламасынан басқа экономика және қаржы саласында акция, облигация, товар, валюта және олардың баламалары сияқты қаржы активтер тобы деген коннотациялық мағынасы анықталды. Демек, ағылшын тіліндегі портфолио сөзінің мәдени нышанды белгілері байқалады деп тұжырымдауға болады. Сол универсалды кредит сөзі мен мәдени нышанды қоржын сөзінің қатар қолданылуы тіркеске ерекше сипат, мағыналық реңк беріп тұрғанын байқаймыз. Сондай-ақ экономика және қаржы саласында бизнес дискурсында кредит қоржының бейнелі тіркесімен сабақтас, инвестициялық қоржын, сақтандыру қоржыны және басқа да сөз тіркестері қалыптасты. Ағылшын тілінде де осы тәріздес build portfolio, portfolio of project activities, investment portfolio және басқа да тілдік бірліктер қалыптасқанын байқауға болады. Тағы да бір мысал, электронды сақтиян деген сөз тіркесі кездеседі. Оның орысша нұсқасы электронный бумажник, ағылшынша electronic wallet деп аударылады. Бұл компьютерге орнатылған арнаулы бағдарламаның өнім түрі. Ол тұтынушы сатып алу кезінде электронды ақшаны ғаламтор арқылы сатушының төлем картасынан аудару кезінде қолданылады. Ал сатушыда арналу бағдарламалық өнім орнатылады деген анықтама беріледі. Бұл жердегі сақтиян сөзі бізге қазақ әдебиетіне, ауыз әдебиетінен таныс. Қазақ әдеби тілінің сөздігінде сақтиян сөзіне ешкі қой терісінен майын сіңіре илеген жұмсақ жұқа былғары, былғардан тігілген ақша салуға арналған бұйым, қалта, сақтиян, етік деген мағыналары беріледі. Мысал ретінде алтын санаған аштан өледі деген қазақ ертегісінде мынадай жолдар кездеседі. Оны оқып шыққан е. Өзің жантайған құмайтың оң жағына қарай оң қадам жүрсең, ескі жертөленің орны бар. Сол арада қираған ошақтың астын сынық сүйемдей қассаң, Сүлеймен саудагердің былғары сақтияны табылар. Сақтияның аузын ашып жапқан сайын ішінен бір теңгелік алтын ділді аласың дейді. Демек, сақтиян сөзінің ұлттық сипаты оның заманауи бизнес дискурсында мәдени нышанды түйін сөз ретінде қолдануына мүмкіндік беріп отыр. Зерттеу барысында ағылшын бизнес дискурсындағы мәдени нышанды тілдік бірліктер анықталды. Олар мысалы focus group, challenge, stakeholder және басқа да тілдік бірліктер. Blue collar, white collar деген мысалы. Сол сияқты blue sheet ақышта қабылданған бағалы қағаздармен жасалған мәмілелер бойынша қаржылық реттеу органдарына міндетті түрде есеп беру нысаны дейді. Тарихи деректерге жүгінер болсақ, мұндай сөз тіркесінің қалыптасуы да халықтың тұрмысы мен мәдениетіне тікелей байланысты екенін аңғарамыз. Мысалы, blue sky law деген сөз тіркесін қарасақ, бұл тіркесінің шығу төркіні бір америкалық сот төрешінің үкім шығару кезінде даулы акцияның құнын бұлттармен тұтастай тұмшаланған көк аспанның азғантай ашып бөлігінің құнымен бейнелі түрде салыстыруын нәтижесінде қалыптасқан. Келесі бізде мәдени нышанды құбылысты сөздермен қатар әріп дәрежесінде де байқалады. Мысалы, Apple компаниясының біріне айналған I әріпінен бірқатар сөздер туындаған. Мысалы, iPhone, iPad, iPod, iCloud, iTunes және басқа да тілдік бірліктер. Бұл I әріпінің қазақ және орыс тілдерінде тілдеріне енуімен қоса олардың I деп оқылуы да тілімізде сақталған. Осының нәтижесінде бізде IDTV, iRobot, iPhone, iComic деген тілдік бір неологизмдер қатары енді. Демек, америкалық кәсіпкерлердің ағылшын тіліндегі I әрпіне зор мәдени нышанды мағыналық реңк беруі аталған бірліктердің біздің мәдениетімізде де заманауи әмбебап түйін сөздер қатарына жатқызуына ықпалын тигізді. Сол сияқты Майнура Білтайның екі слайд артқа жүресің ба? Сол сияқты Қазақстан Республикасы үкіметінің цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында ақпараттық технологияларды жетілдіру талабы қойылды. Осы мақсатта ағылшын тіліндегі electronic деген сөзінің
и әрпі, немесе қазақша е деп кейде айтылады, е, заманауи түйін сөз, сөздерін қалыптасуына жол ашты. Осының нәтижесінде тілімізде e-learning, e-health, немесе e-үкімет деп кейде айтады, e-әділет, e-қызмет деген тілдік бірліктер қалыптасты. ЦИП заңы түйін сөздерді анықтау құралы гиперболалық саты деп аталатын төртінші тараушада ЦИП заңы түйін сөздерді анықтаудың әдісі ретінде қарастырылады. Тілдегі барлық сөздерді олардың кездесу жиілігін азаю ретімен тізімдесек, онда бұл тізімдегі белгілі бір сөздің жиілігі оның рет нөміріне кері пропорционалды болады. Мысал ретінде корпоративтік жауапкершілік дегеніміз не деген мәтінді ЦИП заңы негізінде талдадық. Талдағанда Advega бағдарламасына бағдарламасын қолдандық. Келесі слайд. Осы Advega бағдарламасын қолдану негізінде осындай бізде гиперболалық саты шықты. Сонда мына жерде абсциссалар, яғни X осіне сөзін жиілігін, ал Y осіне сол сөздерді қатар тізімдеп қойсақ, сонда осындай бізде гиперболалық саты тізбесі шығады. Сонда бағдарламаның көмегімен мәтіндегі сөздер осындай ретпен тізімделді. Нәтижесінде семантикалық мәтіннің семантикалық ядрасын жауапкершілік және корпоративтік деген негізгі түйін сөздер құрайтындығы анықталды. Бұл жердегі жақсы, келесі бізде дәйектеме теориясы және дәйектемелік талдау үлгілері және бизнес дискурсындағы түйін сөздерге дәйектемелік талдау деп аталған өзара тығыз байланысты тараушаларда дәйектеме теориясы, оның қалыптасу тарихы, негізгі ұғымдары, прагмадиалектикалық бағыты, бизнес дискурсының сабақтастығы қарастырылды. Сондай-ақ бизнес дискурсындағы түйін сөздерге дәйектемелік талдау Швейцариядағы Эдери Готи мен Сара Грека Марасы ұсынған дәйектемелік талдау топиктер үлгісі, яғни аргументум model of topics деген үлгісін негізге алдық. Осы үлгі негізінде АТФ банкінің ұсыныс хатын алдық. АТФ банкінің ұсыныс хатында халықты қаржыларын депозитке салуға иландырып, біздің банкімізге ақша салу сіз үшін тиімді деген пайымдауды имплицитті түрде жеткізу барысында бірнеше дәйек қатар қолданылғанын байқауға болады. Келесі слайд. Мәтінді оқи отырып, сізге ақшаңызды АТФ банкінің депозитіне 90-ның 31-не дейін салу керек деген, яғни ол сіз үшін тиімді, сізге пайдалы деген пайымдауды анықтадық. Сол пайымдауға трет негізінде екі дәлел келтірілген, олар жоғарылатылған сыйақы мөлшері және банктік кепілдік берілген үшін 10%-дық мөлшердегі жеңілдік. Осы теориялық тұжырымдар негізінде бұл ұсыныс хаттағы дәлелдерін себептен қорытынды нәтижеге бағытталған. Диана, сөзіңізді қорытындыңыз. Жақсы. Келесі слайдымды көрсете салайын. Осы аргументум model of topics деген үлгі негізінде осындай бізде толық дәйек құрылымы құрылды. Және нәтижесінде жоғарылатылған сыйақы, дерек пен индексадағы көрсетіліп тұр. Сыйақы немесе жоғарылатылған сыйақы деген сөз тіркесінің түйін сөз ретінде екендігін дәлелдедік. Осымен жалпы алғанда, қорыта айтқанда, зерттеу барысында түйін сөздерге дәйектемелік талдау жасауға, оларды ЦИФ заңы арқылы анықтауға және семантикалық тұрғыдан талдауға, тілдерге тән заңдылықтарды айқындауға болатындығы анықталды, нақтыланды. Сонда зерттеу барысында тұжырымдар мен нәтижелерге қол жеткізілген нәтижелерді оқымай ақ қояйын, иә, көріп тұрсыздар. Назарларыңызға рахмет. Жақсы. Енді келесі кезекте біздің диссертациялық кеңес мүшелерінің диссертантқа қандай сұрақтары бар? Яна Мұратқызына. Болады ма сұрақ қоюға? Қойыңыз. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Менің сұрағым, мен қызықтырған қазір сіздің жауабыңыз, баяндамаңызда ЦИФ бағдарламасы туралы. Сол ЦИФ бағдарламасының ол негізінде дискурс зерттегенде қаншалықты керек? Және
осы бағдарламаны қолдану жөнінде тағы да айтып берсеңіз. Екінші сұрағым осы ЦИП бағдарламасына байланысты, тағы да басқа қандай мақсатта осы бағдарламаны пайдалануға болады? Сұрақтарын бірден қоя берейін бе, әлде жауап берсін бе? Қазақстанда қоя беріңіз, бірінші, екінші сұрақтарыңыз. Екі сұрағым ЦИП бағдарламасына байланысты. Қаншалықты керек бұл бағдарламаны, қай мақсатта тағы да қолдануға болады дискурстан басқа. Ал үшінші сұрағым, сіз бизнес дискурсқа қатысты енді үлкен жұмыс жасадыңыз ғой, ал мәдениет аралық қарым-қатынаста бұл мәселелерді зерттеу тағы да аялық білім керек дедіңіз, болу керек дедіңіз. Соны сол аялы білім міндетті ба? Сұрақты ма? Сұрақтарым қайталаймын ба? Кейбір терминдерді орысша айтсаңыз болады, үш тілде біледі екен қызымыз. Аха, жақсы, қазақша жазылған ба? Иә, жазды, дұрыс айтасыз. Тағы сұрақ қоюға бола ма? Жоқ, бірінші осыған жауап берсін. Менше солай дұрыс болады. Содан кейін барып арғай жүріп отырамыз. Яна сөйлейді. Сөйле жақсылық баяна сұрағыңызға көп рахмет. Бірінші сұрақ, ЦИФ саған қаншалықты керек, қай мақсатта қолдануға болады дейміз, иә? Негізі ЦИФ бағдарламасын көбінесе мысалы бізде Жұбанов ғалым, біздің отандық ғалымымыз ЦИФ заңын статистикалық желік сөздіктерін құрастырған кезде сонда қолданған. Сондықтан да осы ЦИФ заңы сөздіктерді құрастыруға, әсіресе желік сөздігін құрастырғанда өте тиімді болады. Сондай-ақ, мысалы, бір жазушының тілдік тұлғасын анықтаған кезде, оның тілдік ерекшелігін анықтаған кезде осы ЦИФ заңын қолдануға болады. Екінші сұрағымыз, аргументациямен қандай байланысы бар бұл ЦИФ заңының? Аргументациялық талдаумен. Аргументациялық талдау кезінде сонда бұл жерде түйін сөздерді анықтауға көмектеседі. Жаңа тез-тез айтып кеттім, біз сонда дәйектемелік үлгі ретінде схема жасадық, талдау жасадық. Соны схема түрінде көрсеткенде, анда индексол мен деректерден шығарылған түйін сөздерді белгілеуге болады. Сонда осы ЦИФ заңы негізінде түйін сөздер мәтіндегі немесе жалпы тілдегі түйін сөздерді анықтауға болады. Рахмет. Үшінші сұрақ, мәдениетаралық қарым-қатынас бұл мәселелерді зерттеу. Аялық білім міндетті ме, міндетті емес пе? Не бизнес дискурсына, иә? Мысалы, шетелдіктермен тұрақты бизнес қарым-қатынасын жасаған кезде аялық білімді, әсіресе мысалы, коммуниканттардың арасындағы тілін, мәдениетін, белгілі бір мәдени ерекшеліктерін білу міндетті, өйткені ол бизнес дискурсының, бизнес коммуникациясының сәтті өтуіне үлкен үлесін қосады. Мысалы, шетелдік жоғары оқу орындарында арнайы бизнес администрейшн, бизнес менеджмент, яғни білімді басқару, бизнесті басқару деген мамандықтар оқытылады. Сол мамандықтарда серіктестің бизнес серіктеске не айту керек, қалай айту керек деген жолдары үйретіледі. Сонда осы мәселелерге қарағанда аялық білім маңызды рөл атқарады, өте қажет деп санаймыз. Рахмет. Тағы да кім сұрақ қояды? Сұрақ қоюға бола ма, рұқсат берсеңіз? Сұрақ қоямыз. Шынар Ботайқызы. Қайырлы күн, құрметті кеңес төрағасы, кеңес мүшелері. Сіздерді онлайн көріп отырғаныма өте қуаныштымын. Енді Дианаға сұрағым. Зерттеу тәжірибесінің маңызы жөнінде не айтар едіңіз? Мысалы үшін, сіз осы зерттеудің нәтижелерін оқу үдерісіне енгізесіз бе? Ақыл не дейді ғой, жоғалтып болмаса басқа жоспарларыңыз бар ма?
енді орыстан туындайтын сұрақ сіз мәдени нышанды тілдік бірліктер, әмбебап тілдік бірліктер деп бөліп қарастырдыңыз. Енді осы жұмыс қандай нәтижесін таппақ? Сіз сөздік шығару ойыңызда бар ма? Қос тілді немесе көп тілді, әлде әмбебап тілдік бірліктер бөлек, мәдени нышанды тілдік бірліктер бөлек деп сөздік шығаратын ойыңыз бар ма? Үшінші сұрағым, сіз осы жұмысты зерттедіңіз ағылшын қазақ тілімен салыстыра отырып. Жалпы осы тақырып ағылшын тілінде немесе басқа тілдерде, орыс тілінде, басқа тілдерде зерттелген бе? Рахмет. Шынар Ботайна, сұрағыңызға көп рахмет. Сұрағыңызға жауап берейін. Бірінші сұрақ бізде зерттеу нәтижесінің тәжірибесі қандай үлес қосады дейді, иә? Маңыздылығы, иә? Тәжірибе маңыздылығы. Енді бұл зерттеу жұмысының нәтижелері теория және практикалық мазмұнын айтып кеткендей, жоғарғы оқу орындарында бизнес дискурсы, салғастырмалы тіл білімі, мәдениетаралық коммуникация сияқты арнайы курстарда, сондай-ақ іскерлік шет тілі, аударма, ауызша аударма, ілеспе аударма, жазбаша аударма сияқты практикалық сабақтарда қолдануға септігін тигізеді деп ойлаймыз. Екінші сұрақ бізде мәдени нышанды және универсал тілдік бірліктер қандай нәтижесін таппақ дедіңіз, иә? Бұл тіл мәдени нышанды және универсалды тілдік бірліктер мысалы қос тілді, көп тілді сөздіктер жасағанда үлесін тигізеді. Енді алда жоспарымыз бар, осындай бір сөздік шығарамыз деп. Негізі қосымшада да берілген осы сөздіктің жобасы ретінде үш тілді сөздіктің жобасын жасап дайындап қойдық. Оны тағы да қосамыз, сөйтіп қорытынды нәтиже ретінде бір сөздік ретінде шығаруға жоспарымыз бар. Сонген ағылшын орыс тілінде зерттелген бе дейсіз, да, иә? Үшінші сұрақ. Негізі ағылшын және орыс тілдерінде мәдениетаралық коммуникация бизнес дискурсына қатысты жұмыстар бар, еңбектер бар, бірақ мәдени нышанды және универсалды тілдік бірліктер деп қарастырылған жұмыстарды кездестірмедім. Сондықтан да бұл жұмыс өзекті, осы жұмыстың өзектілігі деп осыны санаймыз. Және де отандық тіл білімде алғаш рет ұсынып отыр деп ойлаймыз. Сұрақ қоюға бола ма? Сұрағыңызға рахмет. Так, Ұлданай Мақсұтқызы сұрақ қоямын деп отыр еді. Содан кейін. Қосылып отыр ғой, да, ол кісі? Маған хабар жіберді. Атыркүл Егенбердиевна сұрақ қоямын. Әрине. Атыркүл Егенбердиқыз, қоя беріңіз. Диана Мұратқызы, жұмысымызда түйін сөздерге жан жақты талдау жасалған. Мен осы мәселе бойынша бірнеше сұрағым бар. Бірінші сұрақ. Кейбір сөздердің қолдану аясы кеңейгені туралы айтасыз. Осы жағдайда дәлелдейтін статистикалық деректер, көрсеткіштер бар ма жұмысыңызда? Бірінші сұрақ. Екінші сұрағым. Түйін сөздердің арасында универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктердің қатар қолдану жағдайлары кездесе ме, және осындай жағдайларда осы түйін сөздердің қолдану жиілігіне қандай факторлар әсер етеді? Және соңғы сұрағым, прагматикалық факторларға байланысты осы түйін сөздердің әсіресе мәдени нышанды түйін сөздердің қолдануына қандай прагматикалық факторлар әсер етеді? Осы тұрғыдан осы мәселе жұмысыңызда қарастырылды ма? Сұрағыңызға рахмет, Ұлданай Атыркүл Егенбердиевна. Бірінші сұрағыңызға жауап берейін. Кейбір сөздердің қолдану аясы статистикалық деректер көрсеткіштерді қажет ете ма деген, иә, сұрақ.
Барма. Негізі қолдану аясын негізі түйін сөздерді қолдану аясында біз бірнеше белгілерін анықтадық. Олар интралингвистик және экстралингвистик. Сонда біз ең негізгі белгісін жиілік деп көрсеткенбіз. Мысалы, мәдени нышанды түйін сөздер ол көбінесе жиі қолданылады. Мысалы, орыс ресей ғалымдары осы түйін сөздердің заманауи түйін сөздер, яғни ключевые слова текущего момента және ключевые слова эпохи деген дәуірдің түйін сөздер деген түрлерін ажыратады. Олар Шмелева, Земская, Яшин, архетиптік түйін сөздер деген түрлерін ажыратады. Сонда бұл жерде мысал ретінде келтірейік. Мысалы, кеңес дәуір кезінде деповцы, коммерсант деген сөздер жиі қолданды. Сонда сол сөздің дәуірі ретінде, сол заманның түйін сөздері ретінде осындай тілдік бірліктерді мысал ретінде келтіреді. Олар бұқаралық ақпараттарда, газет журналдарын тақырыптарында жиі кездеседі. Халықтың аузында жиі айтылады. Сонда бұл жиілік белгісі осы түйін сөздерінің негізгі белгісі деп жиілік факторы түйін сөздерінің негізгі белгісі деп анықтай аламыз. Сонымен қатар семантикалық өрісін кең болады. Олар сөз орам тудырады, сөз орам тудыруға өз септігін тигізеді. Мысалы, осы түйін сөздерінің көмегімен көптеген фразеологизмдер, мақал мәтелдер, нақыл сөздерде қолданылады. Мысалы, ат тон айыппұл деген сөз тіркесі кездеседі. Немесе, тағы қандай мысал келді? Аттон айып, айып төлеу, иә, мысалы, қозықты жарнасы деген сөзді тіркестер келесі. Екінші сұрағыңыз, кешіңіз, екінші сұрағыңызды толық түсінбедім. Бір мағынада, мысалы, универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер қатар қолдану мүмкін. Осындай жағдайлар бар ма? Және осы екі топқа бөлесіз ғой түйін сөздерді. Қайсысы жиі қолданылады және осы сөздердің қолдану ерекшеліктеріне қандай факторлар әсер етеді? Жиілігіне? Бір мағынада, мысалы, бизнес сөзін қарастырсақ, ағылшын тілінде ол мәдени нышанды болып келеді. Өйткені бизнес деген андай, кәдімгі біз түсініп отқандай бизнестен басқа оның қосымша коннотаттық және денотаттық мағыналары бар. Ол жерде орысша айтқанда дело дейді айтады ғой, как бизнес не сияқты, және де бір шаруа ретінде де it's not your business деп айтады ғой. Сонда бірнеше мағынасын бар екенін байқаймыз. Ал біздің тілімізге, отан қазақ тіліне ол тек қана осы бірінші мағынасында енген. Сонда бізде бизнес деген тек қана андай бір белгілі бір компанияда сондай бір бизнес түрі енген біздің тілімізге. Сонда бұл жерде байқайтымыз, бізге қазақ тілін, қазақ бизнес дискурсында осы бизнес сөзі универсалды болып келсе, ағылшын бизнес дискурсында ол мәдени нышанды болып келеді. Сұрағыңызға жауап бердім ба? Жоқ, түсінбеген шығарсыз менің сұрағымды. Бір тілде қатар қолданылатын түйін сөздер бар ма? Универсалды және мәдени нышанды. Бір мағынаны білдіретін. Жоқ, олар не универсалды, не бизнес, не мәдени нышанды болып келеді. Мысалы, бізде олжа деген сөзі, олжа, бізде ол мәдени нышанды. Өйткені ол олжа деген, ол біздің мәдениетімізді де, дүниетанымызды сипаттайды. Өйткені олжа деген орысша, ағылшынша, оны доход, кіріс, шығыс, солардың барлық сөздер тізімімен аударылады. Бір сөзбен оны айту қиын, аудару қиын. Сондықтан да ол мәдени нышанды. Ал қазақ тілінде оның бірнеше мағынасы қолданған. Рахмет. Бірді қызы, кейбір мәселені бұлай. Талқылаудың барысында анықтап алармыз. Сұрақ қойсам болар екен. Ұлданай Мақсұтқызы, сіздің сұрағыңыз күтіп отырмыз. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Қуанып отырмын бәріңізді көріп. Диана Мұратовна, көптеген ғылымы зерттеу жұмыстарын жүргіздіңіз. Ұстазыңызбен бірге осы тақырып бойынша зерттеулер өзекті, қызықты болып
табылады. Енді өзіңіз білесіңіз, қызықты зерттеу көптеген сұрақтар тудырады. Мына профессор Агманова, профессор Тажибаева, менің уже 2-3 сұрағымды қойды сізге. Бірақ мен бір сұрақ қоям сізге. Біреу, сіз зерттеуіңізде әртүрлі әдістер қолдағаныңызды жаздыңыз. Цип заңы. Табиғи тілдегі сөздер жиілігінің таралауының эмпирикалық үлгісі. Оны білеміз. Бірақ Джордж Цип бірінші адамдардың алғаш рет адамдардың кірістерін олардың мөлшеріне қарай бөлуді көрсетті. Сонда да Цип заңы инфометрикада, лингвистикада емес, инфометрикада қолданатын негізі заңдардың бірі қолданалатын. Ал америкалық биоинформатика маманы Винтян Ли, Цип заңы бұл тек статистикалық құбылыс. Матеннің семантикасына ешқандай қатысы жоқ. Және лингвистикамен үстірт байланысты деген тұжырым жасады. Осы Винтян Лидің сынына жауап ретінде не айталасыз? Құлдан Аймақсұлтына сұрағыңызға рахмет. Негізі бізде осы циф санын қолдану, осы оны статистикалық әдіс ретінде қолдану, осы жұмысымызда дәлелденген, өйткені сол циф заңы негізінде біз және Адвега деген бағдарламаны қолдану арқылы біз соны дәлелдедік. Сонда жұмысымызда бізде енді циф заңы бойынша мәтіндегі сөздердің жиілігі оның реттік нөміріне кері пропорционалды болады деп айтылды ғой. Сонда бізде бейне сурет кесте бойынша суретін салған кезде бізде анда гиперболақ басаты шықты. Сонда мына жерде сөздердің өзін тізімдеп қойдық та, не X осы бойынша абсциссы бойынша сол сөздердің жиілігін белгіледік. Сонда сол жерде біз сөздердің жиілігі арқылы оның түйін сөз екенін белгіледік. Ал семантикалық талдау негізінде сонда ол сол сөздің семантикалық мағынасының мәдени нышанды екендігі, яғни түйін сөз екендігі анықталды. Сонда жұмыста осы фактор көрсетілген. Сондықтан бұл жай ғана статистикалық әдіс деп айта алмаймыз, өйткені ол жерде тек қана математикалық есеп ретінде емес, оны сонымен қатар оның семантикалық мағынасы да ескеріледі. Семантикалық аясы, мағыналық аясы ескеріледі. Рахмет, Диана Мұратовна. Онда америкалық биоинформатика маманына бір мақала жазып жіберіңіз. Біздер осылай есептейміз деп. Енді бір айтқан дегенім, Диана Мұратовна, Джозеф Гринбергтің оқиғаларына жүгінбегені өкінішті. Бұл ғалым лингвистикалық универсалияларды, яғни барлық табиғи тілдердің ортақ қасиеттерін іздеді. Меніңше, оның әдістері жаңа білім алуға көп көмек тигізер еді деп ойлаймын сіздің зерттеуіңізге. Бірақ бұл менің субъективтік пікірім. Орысша айтқанда, вы вправе выбирать свою позицию и ее отстаивать. Самое главное, чтобы она была аргументирована. Аргументацию я чувствую, вы достаточно сильно подготовлены, и я все-таки настаиваю на том, чтобы вы написали статью, которая бы опровергала в некоторой степени позицию Винтяна Ли о том, что в лингвистике это неприменимо, а только в информационной наукометрии. Спасибо большое. Рахмет. Рахмет. Значит, так, давайте кидим, что циф сам, негізі циф, Джордж Циф, оның бір ескі кітабын тауып алдым, 1953 жылы ма, сонда Selected Works деген, яғни не, таңдалған жұмыстар, сонда ол semantic change, немесе semantic shift деп айтып кетеді, сонда ол, бірақ бұл жұмыс негізі психолингвистика кетіп қалған, бірақ сол жерде ол айтады, сонда сөздің төрт фактор бар дейді. Ол біріншісі мағына, сөйлеген екіншісі сапа, quality, үшіншісі intensity, яғни сол сөздің айтайын деген несі, уәжі, және төртінші оды, яғни реті.
қолданылу ретінде. Сонда ол мысал ретінде, мысалы лорд деген сөзін айтады. Бұл жерде лорд, қазіргі лорд енді хозяин деп айтады ғой. Енді кешіресің, мен ағылшыннан тікелей орысшаға аударуға үйреніп қалдым, енді біраз қазақшаға аудару қиын болып тұр. Сонда мына жерде лорд деген хозяин деген мағынасы қазір беріліп тұр. Қазір солай сондай. Бірақ бұрында оның Guardian of Bread деген сонда нанға қатысты бір мағынасы, ол ескінің мағынасы. Және оны қазір ешкім есіне түсірмейді. Сонда бұл кезде оның канататтық, нединататтық мағынасын қашан пайда болған, қашан қалыптасқан айтуға болмайды деген тұжырымы бар. Негізі жұмыс өте қызықты. Осы диссертацияға қатысты емес болғандықтан оны айтқан жоқпыз. Бірақ болашақта оны тағы да осы бағытта жұмыс істейміз деген ойым бар. Өйткені цифтің жұмыстары өте қызықты. Рахмет. Сосын, в 1908 году первым начал вот этот закон ЦИПФ, который теперь называется законом ЦИПФ, разработал французский стенографист Сон Харандар. Оның жұмысы бар стенография, диапазон стенографии. Сон Харандар. Рахмет сізге көп. Рахмет сізге де. Рахмет. Жанай Мақсұтқызы, тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Рахмет, саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Диана, сіз енді көбінесе семантиканы қарастырдыңыз, бірақ енді мына терминдердің, кілт сөздердің қазақ тіліне аударғанда, осы сөз жасам, оның құрудың негізі тәсілдері, модельдері, сөз жасамдық құралдарын тұрғысынан сіз қазақ тіліндегі бір топтарды анықтадыңыз ба? Бағына басын бастап едіңіз, мен осындай сұрақ туындап жатыр. Және басында айтқан шығарсыз, мен есімде қалды. Талдау үшін алынған дереккөздер саны және кілт сөздердің саны. Осындай екі сұрақ. Сұрағыңызға рахмет. Шолпанқызарын, бірінші сұрақ, аударғанда сөз жасам тұрғысынан қандай топтар? Топтар бір анықтадыңыз ба? Тәсілдер, қандай тәсілдер бар қазақ тіліне аударғанда? Енді тәсілдер дегенде біз осы әдіснамасын ұсындық. Әдіснама ретінде бізде семантикалық талдау, аргументациялық талдау және осы цифрлар негізіндегі талдау болды. Және де аударған кезде біз осы әсіресе мәдени нышанды тілдік бірліктер, олар түйін сөздер, олар аударған кезде белгілі бір қиындықтар туғызатындығын айтып кеттік. Олар сөз жасам жағынан с точки зрения словообразования были какие-то сложности, группы какие-то выявили при переводе на казахский язык? Негізі сөз жасам жағына көп назар аударған жоқпыз, өйткені жұмыста жалпы түйін сөздерді анықтау, оларды универсалды не мәдени нышанды деп екі топқа бөлу, оның мәдени нышандылығын яғни анықтау, не универсалдылығын анықтау болғанмен. Оны айттыңыз, Диана, кешіріңіз, бірақ енді көзіңіз түскен жоқ па осыған? Интересный процесс, не только семантические. Словообразовательные структурные элементы, какие в казахском языке вы заметили при переводе? Жалпы алғанда бізде 2000 тілдік бірлік қарастырылды. Олардың анықтама талдау бойынша нәтижесінде мәдени нышанды тілдік бірліктер 35% құрады, ал универсалды тілдік бірліктер 65% құрады. Дереккөздер дегенде, я про источники спрашивала. Дереккөздер ретінде біз бизнес дискурсына қатысты компаниялардағы мәтіндерді белгілі бір андай есеп нұсқаларын сонымен қатар сөздіктерді қарастырдық, бизнес дискурсына, экономика, қаржы саласындағы сөздіктерді қарастырдық, сонымен қатар мемтерминком бекіткен тізімдегі сөздерді қарастырдық. Жақсы, рахмет. Құрметті әріптестер, енді бір сұрақ, уақыт енді
сұрақтар қойған сияқты. Тағы да қосымша сұрақтарыңыз бар ма? Ойдеме. Онда ары қарай жалғастырайық. Енді ғылыми кеңесшілердің пікірін тыңдаймыз. Бірінші өзіміздің ғылыми кеңесшіміз, отандық ғылыми кеңесші Серікгүл Көпішбаева, сіздің пікіріңіз. Естіп отыр ма? Енді мен енді қосып отырмын. Рахмет, дәке. Құрметті әріптестер, қадірлі қонақтар, ең бірінші мынау келе жатқан мерекемен құттықтаймын. Және мына жерде диссертациялық кеңеске қатысқан деген қандай тамаша дейді, өйткені әр жерде болғаннан кейін біз бір-бірімізді көрмейді екенбіз. Сондықтан Ұлданай Мақсотовна, өзіңізді, Нұргелді ағайды, Бағлан Бизамхан қызына, қалған да әріптестерді көргеніме өте қуаныштымын. Ал енді бүгінгі қорғап алып отырған жұмысқа келетін болсақ, енді осыған дейін де айтылып өтті. Диана 2010 жылы докторантураны бітірді, бірақ енді осы 7 жыл бойы қалай қорғамаған деген ой туындауы мүмкін, бірақ енді докторанттардың алдында көптеген проблемалар болатындығы анықталды. Мысалы, оның бірі ретінде мынау Скопус бағдарламасына мақаланы шығарып, ол жарияланды, енді қорғаймын деген кезде мақала Скопус базына шығып кеткен кезде өте қиындық болады екен. Және басқа да кедергілер болды, бірақ енді Диананың соған мойымай, осы кештеу болса да ештен кеш шығып істейді ғой, бүгінгі жұмысын аяқтап отырғаны кәдімгідей қуантады. Сол қорғаудың сәті енді ғана келген сияқты. Докторанттың тақырыбы ең бастапқыда әрине таза мәдениетаралық қарым-қатынас мәселелерін талдауға арналған. Бірақ Швейцариядағы жаңа екінші ғылыми жетекшісі дедік қой, кеңесшісі, сол жаққа ғылыми тағылымдамаға барғанда шетелдік ғылыми кеңесшісінің ұсынысымен, сол шетелдік әріптестердің ұсынысымен бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени шығын тілдік бірлер деген тақырыпқа ауыстырылды. Ол кісілердің пайымдауынша бұл тақырып бізге қызық, өзекті. Сондықтан егер ағылшын тілінде де осыны кейін аударып, мақалаларын шығарып жатсаңыздар, бізге де қызықты болар еді, маңыздырақ болар еді дегендей пікірлер айтылды. Сол пікірді бізде ұстандық әрине. Енді мен мына жерде зерттеу жұмысы бизнес саласында универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктерді, яғни түйін сөздерді, оларға тән ерекшеліктерді анықтауға сараптауға арналды. Енді бұны тақырыптың өзектігіндігі дау тудыра қоймас деп ойлаймын. Себебі жаңағы Диананың өзі айтып кетті, бұл мәселе жеке дара, мысалы дискурсқа байланысты, дискурстың бизнес дискурсына байланысты орыс тілінде де, ағылшын тілінде де, отандық тілінде де зерттеулер башылық. Алайда мынау салғастырмалы негізде қарастырылған жұмыстар жоқ деп толық айта аламыз. Сондықтан осы Диананың жұмысы осы бағыттағы алғашқы зерттеулердің бірі деп ойлаймын. Диананың өзінің ұстанымы бар. Өйткені шынын айту керек, мен мынау жаңағы түйін сөз деп атап отырмыз ғой, соның бірнеше нұсқасы бар екен. Рек сөз, доминант сөз, түйінді сөз, кілт сөз, ұйтқы сөз деп кете береді. Осының ішінде мүмкін сіз мына жиірек қолданатын ұйтқы сөз, тірек сөз дегенді алайықшы дегендей мен тарапымнан ұсыныстар болды. Бірақ бұл Диананың өзінің бір ұстанымы болатындығы, соны міндетті түрде қалай, неге мен түйін сөз деп біз айтуымыз керек жаңағы деген өзінің пайымдауын дәлелдеп шықты. Осы жағынан әрине диссертанттың өзінің ұстанымы болғанына, ғылыми жұмысын түсінгені, осы бағытта көптеген жұмыстарға қарастырғаны шынын айтайын қуантты. Жалпы зерттеу жұмысы мақсат міндеттеріне орай жүргізілді, өзіндік ғылыми нәтижелері бар, жаңа оларға диссертанттар тоқталды, рецензенттерге арнайы рецензентте айтып өтер сарапшылар кешіріңіздер. Сондықтан мен оны уақытты алып сіздерге олардың барлығын қайталап айтпай ақ қояйын. Бірақ енді бір екі мәселені айтып кетсем, зерттеу барысында қазақ және ағылшын бизнес дискурсына қатысты универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктерді, оларға тән белгілерді, ерекшеліктерді анықтауын жұмыстың негізгі нәтижелерінің бірі қатарына жатқызуымызға болады. Бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды түйін сөздер құрамындағы кейбір мәні күңгірт компоненттердің этномәдени сипаты мәні анықталды. Бұл енді күңгірт компоненттер ағылшын тіл маманына жаңағы
солтүстік аймақтан келген Диана түгіл қазақ тілі мамандығын бітірген балалардың өзіне қиындау болатын шығар деп ойлаймын. Осыларда анықтауы ертең бұлардың барлығын біз өзіміз ғана оқып қана қоймай, кейін аудармадан саласындағы жаңағы шетел филология саласындағы жаңағы саласына қатысты оқу мамандықтарына оқу әдістемелік материалдарды дайындауға да пайдасын тигізер деп ойлаймын. Шетелдік және отандық ғалымдардың еңбектері мен пайымдауларына сүйене отырып, түйінсөздерге дәйектемелік талдау жасалды. Және олардың қолданылу жиегі цифр заңы арқылы анықталды. Әрине, жаңа Ұлдынай Мақсұтына жақсы айтып жатыр. Цифр заңы біз осы отандық тіл білімінде бір ғана ғалымның осы цифр заңын пайдаланғанын көрдік. Онда тек қана кездесу жиелігін анықтаған кім Асқар Жұбанов. Ал енді одан басқа бұл заңда пайдаланған еңбектер кездесе қойған жоқ. Сондықтан бір дәйектемелік талдау жағынан қарастыруында осы тифсан арқылы кездесу жиілігін, сосын жаңағы осылардың барлығын анықтауын осы зерттеу жұмысының нәтижелері қатарына жатқызамыз. Ал сонымен қатар Диананың мына диссертанттың қазақ, орыс және ағылшын тілінде 3 тілде 22 ғылыми мақаласында жарық көрді, жұмыстың мазмұнын, негізгі нәтижелерін қамтиды. Әрине, мен Диананың енді ең басты келген кезде Диана қазақ тіліне өте шорқақ еді. Бүгін енді көріп отырсыздар, қазақ тілінде төселіп, жап-жақсы сөйлеп отыр, жұмысын жақсы аяқтап шықты, енді сәтті аяқтап шықты деп ойлаймын, енді артық айтсам айтып кетпеңіздер. Бірақ бұл да жаңа Диананың өзінің өскендігін көрсетеді. Және алдағы уақытта 3 тілде жаңағыдай қатар, енді қатар болмағанмен аударма жұмысында, шетел филологиясын сабақ бергенде осы өзіндік үлесін қосар деп ойлаймын. Ғылыми жұмысын аяқталған жұмыс өзіндік нәтижелері бар. Салғастырмалы тіл білімінің теориялық және практикалық жағынан азды көпті өзіндік үлесі болар деп ойлаймын. Көп рахмет. Жақсы, Серікбек Қошбайқызы. Келесі, егер оқыған болса, алып қатысты. Естіп тұр ма? Лугана университеті. Лугана университеті. Аргументация, лингвистика және семиотика институтының директоры, қауымдастырылған профессор, философия докторы Андрей Ротчидің пікірін оқуға рұқсат етіңіздер. Пікір оң, әрине, бірінші бөлімшеде жалпы ескертпелер беріліпті. Бұл жерде диссертация ресми талаптарға сай орындалған деді. Екінші, диссертация тақырыбының өзектілігін айта отырып, шетелдік ғылыми кеңесші диссертациялық жұмыстың тақырыбы лингвистикадағы заманауи зерттеулер тұрғысынан өзекті және маңызды болып табылады. Диссертацияның жұмыстың мақсаты мен әдістері келтірілген екен. Диссертация теориялық тұрғыдан да, әдіснамалық тұрғыдан да толыққанды жазылған. Мақсаттар мен әдістер нақты сипатталған. Зерттеу жұмысының теориялық негізі диссертанттың пікірлері мен білімін нық екенін жеткілікті дәрежеде көрсете алған. Зерттеуші алға қойған мақсаттарына қол жеткізген. Зерттеу жұмысының әдістері зерттеу жұмысында тұжырымдалған мақсат пен гипотезаға сәйкес келеді дейді. Диссертация нәтижелері және олардың ғылымға қосар үлесі жайы айта кетіп, диссертант зерттеу жұмыстарын жүргізу және ғылыми нәтижелерге қол жеткізу қабілетін дәлелдей алды деп тұжырымдаймыз дейді. Қорыта келгенде, Андрей Ротчидің пікірінде жоғарыда аталған ұсыныстарын ескертулерді негізге ала отырып, Диана Кижанованың философия доктор дәрежесін алу үшін дайындаған және қорғауға ұсынған диссертациясын қабылдауға болады, және сәтті қорғаудан кейін авторға философия докторы дәрежесін беруге лайық деп есептейміз дейді. Пікір ағылшын тілінде келіп түскен, нотариалды бекітілген аудармасы бойынша оқып отырмын сіздерге. Рахмет. Рахмет. Онда әрі қарай жалғастырайық. Екі жетекшінің де, кеңесшінің де бірі оң,
жалпы жұмысты өздеріңіз көріп отырсыздар. Бізден жаңағыдай Серпіл Көкіл Пайғыз айтқандай бір техникалық немесе шарттылықтар себебінен қорғалудың созылуы бір жағынан жұмысты сапалы болуына осындай кеңесшінің жұмысты қайта-қайта қарап жетілуіне себеп болды. Ары қарай енді рецензенттерге сөз береміз. Бірінші рецензент осы Қазақстанға белгілі ғалым жетекші ғалымдарымыздың бірі Ахмет Байтұрсын атындағы тіл білім институтының бас ғылыми қызметкері ғылымдарының докторы профессор Уәли Нұргелді Мақажанұлы. Тағы да амандасып қояйық. Аман есенсіздер ме? Көргеніме қуанып отырмын. Енді маған мынандай пікір сұрауға, пікір айтуыма осындай себеп болған диссертация. Мені осы жұмысқа тартып отырғандарыңызға бір рахмет. Енді менің пікірім былай ауызша айтсам көбірек болып кетер, уақытты көбірек алармын, сондықтан мына жалпы мәтінге сол бойынша айтып берейін. Алдымен зерттеу тақырыбы өздеріңізге белгілі, ол ғылыми практикалық жағы бар, техникалық сұраныстар жағы бар, осымен байланысты бірінші. Одан кейін диссертанттың мынау қолданған әдебиеттері ғылыми тақырыптардағы жұмыстармен танысы осылардың бәрі өте орынды көрсетілген айтылған. Одан кейін жаңа сөз болып отырған теориялық бір жағы, екінші жағы сүйіп заңы деп отырған оқулардың бәрі негізді алып отырған диссертацияға оқып отырып осыны байқап отырмын. Енді диссертация қоятын талап деңгейіндегі ғылыми нәтижелер жалпы бәрін оқып жатты негізгі негізгісін айтып беремін. Бірінші ізденуші түйін сөз ұғымын оларға тән белгілерді анықтайды. Түйін сөзді өз бойында белгілі бір түйінді ақпарат тасымалдайтын сол мақсаттың мазмұнын түсіндіру мен ұғынудың негіз бола алады. Әрбір кезеңнің өзіне тән түйін сөздері, яғни заманауи түйін сөздер белгілі бір дәуірдің түйін сөздері болады деген түсінігін нақты тілді деректерді негізгі дәлелдейді. Жаңа айтқан сөздерінде де байқадыңыздар сөздері. Екінші, қазақ және ағылшын тілдері материалдарын талдай отырып соның негізінде бизнес-эскортудағы түйін сөздер универсалды және мәдени шаңды сипаттай болып келеді деген сөз ұғымы да дәлелді. Оның қандай мәдени шаңдық, яғни мәдени маркерлі мазмұн алуының өзінің сөзінде де мына диссертацияда да диссертант атап көрсетіп айтып дәлелдеп берді. Үшінші, зерттеу нәтижелеріне сүйене отырып түйін сөздерді қолдану тиімділігі басқа тілдік бірліктермен салыстырғанда анағұрлым жоғары болды. Бұл диссертанттың өзінің көрсетіп біліп отырған, айтып отырған, салыстырып отырған, сүйеніп отырған нәтижесі. Жиі деп отыр. Кейбір жағдайларда мәдени шаңды түйін сөздердің басқа тілдерде баламасы болмауы мүмкін. Түйін сөздерге көп мағыналылық, деривациялық және ассоциативті байланыстар деген қасиеті, ақпараттық шаңдау қасиеті тәрізді белгілер тән деген жолмен дәлел. Оны тілдік материал арқылы көрсетіп дәлелдеп отыр. Шындығында өзі мынау осы былай енді көп
векторды екен айтып отыр ғой диссертант. Зерттеу барысында анықталған универсалды және мәдени нышанды түйіндер қазақ бизнес дискурсын қалыптастыруға және оған тән ерекшеліктерді анықтауға ықпал етеді деген тұжырымы тартылып, өйткені қазір сөздіктер жасалып жатыр, сөздіктердің бірнеше типтері бар, соның ішінде мына арнайы санада қолданылатын кәсіпкерлікке, кәсіпкерліктің жалпы универсал сөздіктерінде, кодтық сөздіктерінде қолданылатыны бар. Мына терминология саласында жеке арта салды салаларда қолданылатындары бар. Бұл жағынан диссертанттердің жазып отырған зерттеуінің пайдасы да тигізер үлесі де жақтар деп айтамын. Енді бизнес дискурсына қатысты дәйектемелер семантикалық талдаулары тип заңы негізінде сараптаса бұл тарлық заңдыкті заңы бізде ол диссертантты еске алып отырғанда дұрыс мына жұбановтың осы қазақ сөздігі жүйеліктерді абайдың тіліндегі жүйеліктерді әуезовтің тіліндегі жүйеліктерді абай жолындағы осыларды зерттеп біраз нәтижеге қол қойды. Ол жүйелікті қолданудың жүйелік деп көрсетуі бар санды, бірақ санды оқи білуі бар, санды тани білуі бар. Міне ол осы жағына келгенде мына тип саны өте дұрыс. Ол тек қана мына көрсетіп қойған нәтижелер, көрсетіп қойған нәрселер емес, ол цифрдың сыртында көп нәрселерді ұғуға. Бизнес дискурсына қатысты түсіндіру дәйектемелік семантикалық талдаулардың осындай заңдылықтарға өз сала өтірік тексергендігін құптаймын. Содан енді тіл мен мәдениеттің ұштастығын және бизнес саласының универсалдығын негізге ала отырып тілдердегі әмбебап деген сөздеріне мәдениетке сипаттау. Ал мәдени нышанды деген сөздер олардың ерекшелікке көрсетеді. Құрал ретінде қолданылатында деректердің негізінде дәйектеді. Ізденушінің диссертацияда тұжырымдалған әрбір нәтижесінің ғылыми қағидасының тұжырымдары мен қорытындыларының негізделуі шынайылық дәрежесі. Бұл жөнінде айтарымыз мынау оны да қысқартып айтайын уақытты алмас үшін. Ізденушінің диссертацияда тұжырымдалған әрбір ғылыми қағидасының тұжырымдары ғылыми тұрғыдан толығымен негізделіп дәлелдерімен нақтыланады. Бірінші және екінші нәтижелердің негіздемелерімен шынайылық дәрежесі жоғары. Мәдениетаралық коммуникация, дискурс теориясы, дәйектеме теориясы, тіл заңына қатысты тіл білімінің өзекті мәселелерін зерттеген авторларға сүйенеді. Оның ішінде жаңағы авторлар, шетелдік авторлар бар, мынау ресейлік ғалымдарға зерттеулері, сонымен қазақстандағы сызды Сүлейменова, Исабеков, Бүркітбай, Байбосын сынды зерттеушілердің еңбектеріне пайымдауларды да сүйенеді. Үшінші, төртінші және бесінші нәтижелерде ізденуші салыстырмалы, салғастырмалы сипаттамасы квантитативті дәйектемелік тағы әдістермен жинақтау жүйелі семантикалық және тип заңы негізінде талдау тәсілдерін тиімді қолдану арқылы әрбір тұжырым мен қорытынды мәдениетаралық коммуникация бизнес дискурсты дәйектеме теориясындағы ғылыми ой тиянақталып өтіруі жұмыстың бір нәтижелі жағы деп ойлаймыз.
іздену үшінгі нәтижелерді еңгенде шынайық дәрекесті жоғарды бағады дейміз. Төртінші, іздену үшінің диссертацияда тұжырымдалған әрбір нәтижесінің қағидасының тұжырымдары мен қорытындылардың жаңа шындық дәрежесі жолда айта кетуге болады. Акижанова, Дина Акижанова, Дина Мұратқызы Акижанованың диссертация бойынша қазақ және ағылшын тілдерінде универсалды және мәдени нысанды ұлттық бірлікке бизнес дискурсы, әйелдеме теориясы, сыйып заңы негізінде салғастырыла талданған. Зерттеу барысында басқа да өмірі байланысты салаларға қатысты әдістер мен талдау осы тұрғыдан алғанда іздеушінің зерттеу жұмысын жаңа бағытқа негізделген өзгеше сипатқа ие бағытталған болады. Енді бірінші нәтижені жаңа деп айтуға болады. Себебі іздеуші мәдениетаралық коммуникация мен бизнес дискурстың өзара байланыстығын атай келіп коммуниканттардың мәдениетаралық құзыреттілігінің болуы коммуникацияның дискурстың сәтті өзіне әсер ететіндігі анықтайды. Жаңа да осы мәселелерді сұрау туды, соны бір жағы аяз тілімдегі өте қажет, аяз нәтижелі болу үшін. Аяз тілімден отырғанда подвизнание ғой. Орыс тілінде подвизнание. Аяз тілім деген термині қазақша алғаш айтқан осы елдің болуы керек. Онда сол қолданғанда рахмет. Бірінші нәтижені жаңа деп айтуға керек. Екінші нәтижені жаңа деп санайды, себебі бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды, яғни тіл сөздер отандық тіл білімінде тіл мәдениет коммуникация дискурсын сабақтастығы негізінде алғаш рет сабақтастығына зерттелді. Сондай ақ бизнес дискурстың тіл сөздері коммуникация, аргументация, семантика теориясы негізінде мәдени индикаторлар ретінде қарастырылды. Өте бір жұмыста қазақ және ағылшын бизнес дискурсы бірлікте, яғни тіл сөздеріне тән белгілер анықталып оларды заманауи кейіпсөздер, белгілі дәуірдің кейіпсөздер деген түрлері ажыратылған. Оған мысалдарын да келіп, жаңа сөйлеген сөзінде осыларды сабын дұрыстап айтып берді. Үшінші нәтиженің жаңалығы айқын. Зерттеу нәтижесінде бизнес дискурсындағы кейіпсөздердің универсалды және мәдени шарт сипатқа не екендігі қазақ тіліндегі бизнес дискурсына қатысты тілдік бірліктердің бір тобы сөздердің жаңа қанат ашып мағыналардың үштілігі негізінде қалыптасса, келесі тобы жаңа жолдар, жаңа сөздердің бірігуі, кірме сөздер арқылы басқа арқылы толық келе жатқандығы анықталып, тілдік деректер арқылы дәйектелген атап айтуға болады. Универсалды коммуникалды, перспективалды құрылыстар арқылы түсіндіреді, арқылы құрылыстар шығарды. Сол енді универсалды, коммуникалды, перспективалды дегенді қолданылады. Осының жақсы бір үлгісі ретінде осы кеше қайтты жұмысын айтып орнына. Төртінші нәтиже жаңа демократияға негіз бар. Тілдік бірліктердің метатилді, негізіндік негізде емес, дискурстық негізде қарастырылуы қазақ тілінің іскерлікке қатысты лексемалардың этномәдени мазмұнын ашпақ етті. Зерттеу барысында тіл сөздер бизнес дискурсы аясында қарастырылып, мәдени нышанды біріктердің құрамындағы кейбір мәрі көңіл сыңарлардың етномәдени сипаты айқындалған.
ой, это мадени симпатты зерпан, державны, академик, Абдулади Хайдар, Штонг, Эфектерин, Тайханак. Соған да түйел бөлім. Шүші нәтижелі жаңа деп салайын. Елуші семантикалық тәлімдері алды және цих заңының универсалды және мәдени шандықты және оларды күндесін күндігін анықтауын әрістерді. Кейік бойынша. Дәйектемен талдау сіз жаңа тәртіп жаңа әдістерді екі жұмысында тиімді қолданып, елеулі ғылыми нәтижелерге қол жеткізу жұмыстың ұтымды тұстарыныңдығы не жақтыруға болады. Әсіресе сіз жаңа қазақ тіліндегі көп қарастырылады. Оны кімдер қарастырған Бектаевтан бастап, Жұбановтар қарастырғалы. Алынған нәтижелердің ішкі бірлігін бағалау, сөйлеушінің зерттеу барысында қол жеткізген нәтижелері, диссертациялық жұмыстың құрылымы логикалық тұрғыдан ішкі біртұтастығына ерекше бөледі. Диссертацияның әр бөлімі тыңдаушының мазмұны және өзара байланысында логикалық диссертация зерттеу жұмысында алынған нәтижелер бизнес дискурсындағы универсалды және ұлттық болмысты дүниетануды айқындайтын мәдени нышандықты саралауға алдаған. Бұл қолданбалық мәнін арттыра түседі. Сонымен қатар диссертацияның тақырыбы айқын зерттеу нысаны мәні мақсаты мен белгілі. Ақырыптың өзіктілігі дәйектері әлі зерттелмеген түн жұмыс тіл ғылымының дамын талаптарына көрсі ойланады. Зерттеудің ғылыми жаңалығымен дәйектері одан алынған нәтижелер ішкі бірлігіне өзіктілігі сақталған Сіз үшін қол жеткізген мәселелердің өзекті мәселені теориялық жағдайын қолданбалы міндеттерді шешу деп анықталған. Бұл жөніндегі пікіріміз мынадай: зерттеу материалдарының нәтижелерін жоғарғы оқу орындарындағы мәдениетаралық коммуникация салғастырмалы тіл білімі дәйектеме аргументация теориясы индивидуал мәдениеттану аударма теориясына қатысты арнайы курстарда және іскерлік шет тілі бизнес дискурс және аударма мәдениеттану коммуникация және аударма практикалық ағылшын тілі ілеспе ауызша жазбаша аударма тақты болса тәрізді практикалық сабақтарда қос тілді көрсөздерді ұту бағытында лексикографиялық еңбектердің түр түрі бар ғой, соларды пайдалануына болады. Диссертацияның негізгі қағидаларының нәтижелері мен қорытындыларын жариялау жеткіліктеріне толықтығына толық деп айтамыз. Оны алып көрсетіп отырған қанша мақала шықты мүмкін осыдан айқын байқауға болады. 21 ғылыми мақала жері болды, 14 мақала журналдарда ғылым саласында сапаны қамтамасыз ету қажет ету 4 мақала шетел халықаралық конференцияларда жинақтарда журналда 14 мақала жақты. Бұл сандық шағынанды диссертацияның жақсы жоғалтын дейдіген мүмкін. Диссертацияның мазмұндығы мазмұндағы және ресми деңгейі кемшіліктер қиыңызға осында бұл жөнінде
Рахмет, Нұреке. Енді рецензенттің ескертпелеріне жауап беру үшін сөзді Диана Мұратқызына береміз. Микрофоныңызды қосыңыз. Нұргелді Мақажанұлы, зерттеу жұмысын оқып шыққаныңызға, осындай пікір беріп жатқаныңызға, ескертулеріңізге, ұсыныстарыңызға көп рахмет. Енді мына жерде жауап берейін. Мына жерде ұлттың тарихы мен мәдениетімен байланысты болып келетін белгілі бір астарлы мағынаға ие сөздер, мәни нышанды тілдік бірліктер деп аталғаннан кейін универсалды сөзінің де амбибап сөзімен ауыстырылған дұрысырақ болар еді деген пікірмен келісеміз.
бірақ тақырыпты бекіту кезінде амбибап сөзі терминдік сипатқа ие емес деген пікірлерде айтылған. Содан кейін универсалды деп қалдырдық. Ал бұйрық тақырып бекітіліп, бұйрық шыққаннан кейін оны ауыстыруға мүмкіндік болмады. Екінші ескерту, жұмыста бизнес дискурсында негізі дискурсына қатысты тұрақты тіркестер қарастырылды. Келесі үшінші ескертпе, сөйлесім әрекеттерін бірнеше мысалдар келтіргенде зерттеу маңыздылар тарту сөреді. Бизнес дискурсына қатысты тұжырымдарды зерттей және салыстыра келе, оның мәнін анықтауда Николаева, Звегинцев, Барботько, Шифриннің дискурсқа қарым-қатынасқа түсуші коммуниканттардың өзара сөйлесім әрекеттері ғана емес, сондай-ақ мәтіннің үзігі, мәтіннің ауызша жазбаша формасы, коммуникативтік жағдаят деген тағы басқалары жатады деген ұстанымдарын зерттеу жұмысымызға басшылыққа алдық. Сондықтан зерттеу нысаны ретінде мәтіндер, олардың құрамында универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер сарапталды. Пікіріңізге көп рахмет, Нұргелді Мақжанұлы. Адау, Яна, берін айтайын деп отырғаным, бұл жерде ана тіркестер құрақты. Соны көбірек қарау керек шығар. Саны мынау жылжымайтын мүлік дейді. Оны білесіз мағынасын да ана ал енді осыны орнықты мүліктеу керек қой деген ұсыныстарды болды. Осы туралы былай ұсыныстарымызға айттық. Сондай да көрсетіп кеткен дұрыс болар еді деген бұл жаңа тіркестерін тұрақты тіркестерін кеңірек қарау керек та ол енді болашақта қарастырасыз деген ғой. Нұргелді ағай, рахмет. Енді болашақта жұмыста ескереміз, әрине осы ұсыныстарды қарастырамыз. Рахмет. Да, келесі рецензентке сөз беремін. Абылайхан атындағы халықаралық қазақ халықаралық қатынастар мен әлем тілдері университеті аударма және филология факультетінің деканы, ғылымдарының кандидаты доцент Бағлан Мизамхан. Сізге сөз береміз. Микрофон қосылмады. Кешірім өтінем. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Қайырлы күн, құрметті диссертация кеңес төрағасы, кеңес мүшелері. Осындай бір алмағайып қиын-қыстау заманда өздеріңізбен онлайн түрінде болса да кездесіп отырғаныма қуаныштымын. Және осындай бір керемет жұмыспен танысып, өзімнің пікірімді білдіруге мүмкіндік бергендеріңізге рахмет айтқым келеді. Енді негізгі ресми пікірме көшпес бұрын рұқсат болса осы жалпы жұмысты алғаннан кейінгі жай маман ретіндегі пікірмен бөлісе кетсем деп ойлаймын, өйткені оны бөлісуге міндеттімін деп ойлаймын. Бұл мен енді филолог маман болғанымен соңғы 10 жылда қазақ ағылшын тілдері аударма мәселесімен кәсіби тұрғыда айналып келе жатқан азғантай маманның бірімін. Осы уақыт аралығында мен көп жұмыстармен таныстым, көп жұмыс қолыма келіп түсті. Аударма, практикалық аударма болса да шынымызды айтсақ, сол жұмыстардың 80-90% әттеген-ай дейтін едік. Өйткені біздің қазақ тіліміз енді 30 тәуелсіздігімізді алғалы 30 жыл болды деп өркімізді аспан қатып жүргенімізбен бір сондай бір өте қиын-қыстау кезеңде тұр. Әлі күнге дейін біздің жас мамандар, жас балалар орыс тіліне калька қазақ тілін жасап алып, қазақ тілімізді бір жасанды тілге айналдырған сондай бір процесс үрдіс белең алып келе жатқан кезде осы Диананың диссертациясымен қолыма келіп түскен еді. Шынымды айтайын, басында енді қобалжуда болды, қорқынышта болды, қандай жұмыс екен, оны сыртына бастан аяқ қазақша жазылған жұмыс екен, тағы да сондай қателер болса қалай болар екен деген сондай бір қорқыныштар болған еді. Қуаныштысы сол, және мен Серкіл Көпешбайына маған келгеннен кейін Диана қазақша үйрене бастады дегенге таңғалып отырым. Диананың жұмысын енді 95 деген балға
қазақ тілі тұрғысынан, е, мен қазір енді негізгі диссертацияға пікірім әлі көшкен жоқпын, 5 деп бағалауға болады екен. Диана тек ағылшын тілін ғана емес, қазақ тілінде жатық білетін ойын жеткізе алатын, сонда екі тілді қатар алып жүрген маман екенін осы өзінің диссертациясында керемет қазақ тілімен, классикалық әдеби қазақ тілін ғылыми тұрғыда жеткізе алды. Сол үшін енді Дианаға осындай керемет еңбек үшін, Серікгүл Көпешбаеваға осындай шәкірт тәрбиелеген үшін рахмет айтқым келеді. Диана сияқты қазақ тілімізді жоғары көтеретін, мәртебесін жоғары көтеретін жас мамандарымыз көбірек болса екен деген сондай бір тілегім бар. Алла бұйырса, сол күнге де жетерміз. Енді ресми пікірме көшер болсақ, 6D-02-05-00 филология мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алу үшін дайындалған Акижанова Диана Мұратовнаның бизнес-дискурсындағы универсалды және мәдени нышанда тілдік бірліктер тақырыбындағы диссертациясына ресми рецензенттің пікірі. Бірінші, зерттеу тақырыбының өзектілігі және оның жалпы ғылыми және жалпы мемлекеттік бағдарламалармен, практикалық және ғылыми техникалық сұраныстармен байланысы. Еліміздің тәуелсіздік алуымен мәдени-экономикалық, бизнес, саяси байланыстардың тоғысуының нәтижесінде тіл білімінде, әсіресе отандық тіл білімінде тіл мәдениет коммуникация үштігін ұштастыра қарастырған еңбектер саны көбейіп, олардың маңызы арта түсуде. Мәдениетаралық коммуникация саласындағы зерттеулердің өзектілігі де артып келеді. Ізденушінің зерттеу жұмысы бизнес дискурсындағы тілдік бірліктердің универсалды және мәдени нышанды сипатын зерттеуге бағытталған. Жұмыста бизнес дискурсына қатысты тілдік бірліктер универсалды және мәдени нышанды түйінсөздер деп өзара іштей екі топқа жіктелген. Диссертацияда қазақ және ағылшын бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды түйінсөздер салғастырмалы мәдениетаралық коммуникация және дәйектеме аспектілері цифт заңы негізінде алғаш рет зерттеліп отыр. Осы тұрғыдан алғанда Акижанова Диана Мұратовнаның бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер тақырыбындағы диссертациялық жұмысын заман талабына және қазіргі кезең сұранысына сай ғылыми еңбек деуге болады. Ізденушінің бизнес дискурсына қатысты универсалды және мәдени нышанды түйінсөздерді мәдениетаралық коммуникация мен дәйектеме, яғни аргументация теориясының негізінде салғастыра зерттеуі, сондай-ақ универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктердің, яғни түйінсөздердің түрлерін, оларға тән ерекшеліктерін анықтауы, оларды анықтаудың әдіснамасын ұсынуы диссертациялық жұмыстың өзектілігін көрсетеді. Екінші, диссертацияға қойылатын талап деңгейіндегі ғылыми нәтижелері және тұжырымдары. Диана Акижанованың диссертациясын теориялық және тәжірибелік құндылығы бар, дербес орындалған ғылыми зерттеу деп танимыз. Іздеуші зерттеу барысында бизнес дискурсына қатысты тілдік бірліктерді, олардың универсалды және мәдени нышанды түрлерін, түйін сөздерге тән белгілерді, бизнес дискурсына қатысты тілдік бірліктерді, олардың мәтінде кездесу жиілігін анықтаудың әдіс тәсілдерін нақтылай келе, елеулі ғылыми нәтижелерге қол жеткізген. Бұл нәтижелер зерттеу жұмысына қойылатын талап деңгейлерін толығымен қанағаттандырады. Сонымен ізденуші қарастырылып отырған мәселенің өзектілігін анықтап, зерттеуді жұмыстың алға қойған мақсаты мен міндеттеріне орай жүргізуінің барысында төмендегі ғылыми нәтижелерге қол жеткізген. Бірінші ғылыми нәтиже – мәдениетаралық коммуникация мен бизнес дискурсының өзара байланысы талданып, мәдениетаралық коммуникация барысында коммуниканттардың мәдениетаралық біліктілігінің болуы бизнес коммуникациясының дискурстың сәтті өтуіне әсер ететіні нақтыланған. Бизнес дискурсында белгілі бір стилистикалық нормалар мен сөйлеу этикеті және басқа да белгіленген ережелер сақталуы тиістігі, сондай-ақ тең дәрежелілік пен бизнес жүргізу тәртібі халықаралық стандартқа сәйкес бизнес дискурстың қатаң сақталатын талаптарының бірі екені анықталған.
Екінші ғылыми нәтиже, түйін сөздерден белгілер анықталып, заманауи түйін сөздер және белгілі бір дәуірдің түйін сөздер ұғымдарының ара-жігі ажыратылған. Үшінші ғылыми нәтиже, қазақ бизнес дискурсындағы түйін сөздер, олардың универсалды және мәдени нышан сипаттары айқындалған. Сонымен қатар, қазақ тіліндегі бизнес дискурсына қатысты тілдік бірліктердің бір тобы сөздерге жаңа коннотаттық мағыналардың үстелуі негізінде қалыптасса, келесі тобы жаңа жолдар, яғни сөздердің бірігуі, кірме сөздер және тағы басқалар арқылы толығып келе жатқаны анықталған. Төртінші ғылыми нәтиже, бизнес дискурсындағы мәдени нышанда тілдік бірліктердің құрамындағы кейбір мәні күңгірт сыңарларының этномәдени сипаты анықталған. Бесінші ғылыми нәтиже, универсалды және мәдени нышанда түйін сөздерді зерттеудің мәтінде кездесу жиілігін анықтаудың әдіс тәсілдері айқындалған. Үшінші, ізденушінің диссертацияда тұжырымдалған әрбір нәтижесінің ғылыми қағидасының тұжырымдары мен қорытындыларының негізделуі мен шынайылық дәрежесі. Ізденуші қол жеткізген зерттеу нәтижелерінің ғылыми негіздемесі сапалы, сондықтан да ол салғастырмалы тіл білімі, мәдениетаралық коммуникация, бизнес дискурсы мен дәйектеме теорияларындағы соңғы жетістіктерді біліктілікпен пайдалана білген. Шеберлікпен пайдалана білген, әлемдік тәжірибенің зерттеу әдіс тәсілдерін жетік меңгерген. Ізденуші зерттеген тақырыбының өзара сабақтасқан теориялық, әдіснамалық және қолданбалы қырларын талдайды. Зерттеу жұмысында аралас қылмай пәндердің әдістері мен талдау тәсілдері үйлесіммен қолданылған. Қазақ және ағылшын тілдеріндегі бизнес дискурсына қатысты түйін сөздерді анықтауда салыстырмалы, салғастырмалы, сипаттамалы, квантитативті, дәйектемелік және тағы басқа әдістер, сондай ақ жинақтау, жүйелеу, семантикалық және циф заңыз негізінде талдау тәсілдері тиімді пайдаланылған. Зерттеудің теориялық тұрғыда негізделуімен ғылыми аппаратын құрудағы қисындылығын жұмыстың бірізділігінен байқауға болады. Бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер тақырыбындағы зерттеудің мақсаты мен міндеттерінің нақты болуы, зерттеу әдіс тәсілдерінің тиімді қолданылуы мен тұжырымдалған әрбір нәтиженің дәйектермен дәлелденуі оның шынайылық дәрежесін көрсетеді. Ізденуші ұсынған нәтижелердің негізделу деңгейімен шынайылық дәрежесін жоғары деп бағалауға болады. Оған Диана Ақынжанованың зерттеу жұмысының тақырыбы бойынша жариялап, апробациядан өткен еңбектері де айқын дәлел бола алмақ. Төртінші, ізденушінің диссертацияда тұжырымдалған әрбір нәтижесінің ғылыми қағидасының тұжырымдар мен қорытындыларының жаңашылдық дәрежесі. Ізденуші Диана Ақынжанованың бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер тақырыбындағы диссертациялық жұмысы төмендегідей ғылыми жаңашылдық тұстарымен ерекшеленеді. Бірінші ғылыми нәтижені жаңа деуге негіз бар. Себебі, ізденуші бизнес дискурсына қатысты тілдік бірліктерді салғастырмалы тіл білімі, мәдениетаралық коммуникация, бизнес дискурстар аясында зерттеп отыр. Жұмыста мәдениетаралық коммуникация мен бизнес дискурсының өзара байланысы талданып, коммуниканттардың мәдениетаралық біліктіліктерінің болуы бизнес коммуникациясының дискурстың сәтті өтуіне әсер ететіндігі анықталған. Сондықтан бұл еңбекті қазақ және ағылшын бизнес дискурсы тілдік бірліктерінің мәдени нышаны мен универсалдылығын және оларды зерттеудің кездесу жиілігін анықтаудың әдістерін қарастырған алғашқы зерттеу жұмысы деп есептейміз. Екінші ғылыми нәтижені де жаңа деп есептейміз. Қазақ және ағылшын бизнес дискурсы тілдік бірліктерінің, яғни түйін сөздерге тән белгілер анықталып, олардың заманауи түйін сөздері және белгілі бір дәуірдің түйін сөздері деп ажыратылуы
қазіргі тіл білімінде, әсіресе отандық тіл білімінде алғаш рет қарастырылатынын негізге ала отырып, осы нәтижеңде жаңа деуге толықтай негіз бар. Үшінші ғылыми нәтиженің жаңалығы да айқын. Тұжырымның жаңашылдық дәрежесі диссертацияда келтірілген мысалдар мен талдаулар негізінде дәлелденген. Зерттеу жұмысында бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер алғаш рет салғастырмалы аспектіде дәйектеме теориясы цеп саңы негізінде қарастырылып, нәтижесінде қазақ және ағылшын бизнес дискурсының универсалды және мәдени нышанды түйінсөздері оларға тән ерекшеліктері анықталған. Төртінші ғылыми нәтижені де салыстырмалы түрде жаңа деп есептеуге болады. Себебі, тілдік бірліктерді этномәдени аспектіден зерттеуге арналған еңбектер бар болғанымен, ізденушінің диссертациялық жұмыста түйінсөздерді бизнес дискурсы аясында зерттеп, мәдени нышанда тілдік бірліктердің құрамындағы кейбір мәні күңгір сыңарларының этномәдени сипатын мәнін айқындауы нәтиженің жаңашылдығын көрсетеді. Бесінші ғылыми нәтижені де жаңа деуге толығымен негіз бар. Өйткені, диссертациялық жұмыста универсалды және мәдени нышанда түйінсөздерді зерттеудің, мәтінде кездесу жиілігін анықтаудың әдіс тәсілдері отандық тіл білімінде алғаш рет анықталып отыр. Бесінші, алынған нәтижелердің ішкі бірлігін бағалау. Диана Акинжанованың диссертациялық жұмысы бүгінгі таңдағы өзекті мәселелердің байыбына үңілдіріп қана қоймай, оны нақты шешу жолдары мен ел игілігіне оңтайлы пайдалану мүмкіндіктерін көрсетеді. Диссертацияның тақырыбы айқын, соған сәйкес құрылымы, мазмұнындағы талдау, зерттеу, салыстыру, салғастыру барысы нәтижелері және жалпы қорытындысы логикалық тұтастығымен жүйелі сабақтастықпен сипатталады. Зерттеу нысаны, пәні, әр тараудың мақсаты мен міндеттері, мазмұндық құрылымы бір жүйеге бағынған. Тақырыптың өзектілігі, Қазақстан Республикасы мемлекеттік бағдарламалармен байланысы, әлі зерттелмеген тың жұмыс екендігі, отандық тіл ғылымы дамуының талаптарына жауап береді. Зерттеудің жаңалығы мен тұжырымдары дәйекті. Өзара сабақтастық пен тұтастыққа бағытталған ішкі жүйелілік тығыз бірлікте, жұмыстың бөлімдері мен тараушаларында логикалық байланыс сақталған. Зерттеу жұмысында келтірілген қорытынды мен тұжырымдар өзара байланыста, бір мақсатқа жұмылдыра отырып дәйектелген. Мәселені жаңа деңгейге көтеру ұстанымдары, қол жеткізуге боларлық нәтижелерді айқындауы, салғастырмалы тіл білімі, мәдениетаралық коммуникация саласы, бизнес дискурсы, дәйектеме теориясы, цеп саңына қатысты тың байламдарды анықтай білуі және олардың негізінде әр типтес тілдер бірліктерін саралай талдауы өзара сабақтастықта. Ізденуші тұжырым жасауда теориялық материал мен практикалық материалды жақсы ұштастыра білген. Әрі ғылыми тұжырымдары жаңашылдығымен ерекшеленеді. Алтыншы, ізденушінің қол жеткізген нәтижелердің тиісті өзекті мәселені теориялық және қолданбалы міндетті шешуге бағытталуы. Зерттеу жұмысында көтерілген мәселелер нақты деректерге сүйеніп, жүйелі түрде талданғандықтан да ізденуші өзінің болжамын соңғы мақсатты нәтиже дәрежесіне дейін көтере алған. Диссертациялық жұмыста қол жеткізген нәтижелер мен тұжырымдарды салғастырмалы тіл білімі, бизнес дискурсы, мәдениетаралық коммуникация, дәйектеме теориясы, лингвомәдениеттану сияқты көптеген салаларда қос тілді, көп тілді сөздіктерді құрастыруда пайдалануға болады. Сондай-ақ, дәйектеме теориясын еліміздегі бизнес саласына қатысты халықаралық келіссөздер жүргізу барысында және белгілі бір мәселені талқылау кезінде айтылған ойды дәлелдеу, оған тыңдаушыны иландыру мақсатында қолдануда тиімді. Ал зерттеу жұмысында бизнес дискурсына қатысты тілдік бірліктерді
және олардың кездесу жиілігін анықтауда қолданылған ТИФ бағдарламасы, көркем шығармалардағы лексикалық бірліктердің кездесу жиілігін, соның негізінде жазушының стилін тілдік тұлғасын анықтауда септігін тигізері анық. Жетінші, диссертацияның негізгі қағидаларының нәтижелер мен қорытындыларының жариялануының жеткіліктілігіне толықтығына растама. Диссертациялық жұмыстың негізгі тұжырымдары мен нәтижелері 22 қылыми мақала түрінде түрлі басылымдарда жарық көрген, олардың барлығын жаңа Диана өзі айтып өтті, сондықтан бұларда қайталап жату қажет емес болар деп есептеймін. Ізденушінің жасаған баяндамалар мен мақалалары диссертациялық жұмыстың мазмұнымен іштей ұштасып, алдына қойған зерттеу мақсаттарымен тығыз байланыста құрылған. Зерттеу жұмысы барысында ізденуші Диана Кенжанова Швейцария, Италия және Нидерланды университеттерінде ғылыми тағылымдамадан өткендігін жоғарыда айтылды. Бұл ізденушінің ғылыми зерттеу жұмысына бейімділігін ғана емес, сонымен қатар оның үлкен жауапкершілігін де көрсетеді. Сегізінші, диссертация мазмұнындағы және рәсімделуіндегі кемшіліктер. Диссертация мазмұнының мен рәсімделуі талапқа сай жазылған. Зерттеу жұмысының ғылыми тілі түсінікті, талдауы жан-жақты. Дегенмен, жұмыстың ғылыми құндылығын бағалай келе, төмендегідей сын ескертпе ұсыныстарды да айта кеткен жөн деп есептеймін. Бірінші, зерттеу жұмысының нысаны ретінде қазақ және ағылшын бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер қарастырылады. Алайда, жұмыстың кей тұстарында қазақ, орыс, ағылшын тілдерінен мысалдар қатары берілген. Екінші, бұл ескерту мен логикалық тұрғыдан байланысты деуге болады. Зерттеу жұмысында қазақ және ағылшын бизнес дискурсына қатысты тілдік бірліктер салыстырмалы негізде талданып келеді де, 24-ші бетте неміс тілінен мысал келтіріледі. Ғылыми жұмыс болғаны кейін менің ойымша диссертациялық жұмыста бірізділіктің сақталғаны жөн. Үшінші, диссертациялық жұмыста кейбір әріп тыныс белгі қателері кездеседі. Алайда бұл айтылған ұсыныстар мен ескертпелер ізденушінің зерттеу жұмысындағы нәтижелерін, диссертацияның ғылыми теориялық және практикалық құндылығын еш төмендетпейді. Тоғызыншы, диссертацияның дәрежелерді беру қағидаларында қойылған талаптарға сай келуі. Ізденуші Акижанова Диана Мұратовнаның 6D-02-05-00 филология мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алу үшін дайындаған бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер атты диссертациялық жұмысының ғылыми құндылығы жоғары, практикалық маңызы айқын. Диана Акинжанованың диссертациялық жұмысы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің дәрежелерді беру қағидаларының талаптарына сай келеді. Осы айтылғандарды негізге ала отырып, Акижанова Диана Мұратовна 6D-02-05-00 филология мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алуға лайық деп есептейміз. Ресми рецензент, филология ғылымдарының кандидаты, доцент, Абылайхан атындағы Қазақ халықаралық қатынастар және әлем тілдері университеті аударма және филология факультетінің деканы Бағлан Исамхан. Назар қойғандарыңызға рахмет. Рахмет, Бағлан Мизанхан ханым. Енді екінші рецензенттің сіз ескертпелеріне жауап беру үшін сөзді диссертантқа береміз. Яна. Рахмет. Бағлан Мизанхан қызы, жұмысты оқып шыққаныңызға көп рахмет. Осындай сын ескертпелеріңізге, ескертпелеріңізге көп рахмет. Пікіріңізге көп рахмет. Жауап берейін. Мына жерде қазақ ағылшын тілінде
орыс тілі мысалдар қалтырып берілгендеңіз. Сонда жұмыста қазақ және ағылшын тіліндегі бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктер қарастырылған, бірақ ағылшын бизнес дискурсына қатысты қазақ тіліне орыс тілі арқылы енгендіктен кейбір мәдени нышанды тілдік бірліктерді түсіндіруде оны орыс тілі арқылы беруді жөн көрдік. Сонда тура келді солай. Қазақ және ағылшын бизнес дискурсына қатысты неміс тілінен мысал келтірілген, ол тек қана ұлттарға тән мәдени ерекшеліктер талдау барысында неміс халқына нақтылық, ұқыптылық тәрізді қасиеттер тән екендігі бір жерде ғана айтылған. Негізі жалпы алғанда диссертацияда неміс тіліне қатысты басқа артық мәлімет жоқ, осы бір жерде ғана берілген. Ал диссертациялық жұмыста кейбір әріптің белгілері қателері кездеседі. Бұл ескертуіңізді қабылдаймыз, әрине болашақты алда түзетеміз, өзгертеміз. Ескертулеріңізге көп рахмет. Сізге рахмет. Яна, ары қарай енді бірнеше ресми рецензенттердің пікірге түскен екен, соны қысқаша оқып берсең, ғалым қатшыға сөз береміз. Акижанова Диана Муратовнаның диссертациясына бейресми пікірлер келіп түскен. Мен рұқсат болса, атап өтейін. Филология ғылымдарының докторы, Абылайхан атындағы Қазақ халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінің профессоры Бағила Ахатовадан пікір келіп түсті. Пікір оң, сын ескертпелер жоқ. Келесі халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің қауымдастырылған профессоры Жанабаевадан пікір келіп түсті. Пікір оң, сын ескертпелер жоқ. Сондықтан толық оқмай қояйын рұқсат болса. Келесі халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің қауымдастырған профессоры филология ғылымдарының кандидаты Молдасановадан пікір келіп түсті. Сын ескертпелер жоқ. Келесі Назарбаев университеті жоғары білім беру мектебінің деканы филология ғылымдарының кандидаты доцент Аида Қыстаубайқызы Сантаеваның пікір келіп түсті. Пікірде мынандай ескертпе бар екен. Бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени нышанды тілдік бірліктердің қос тілді сөздігін алдын ала дайындап, ұсынғанда жұмыстың практикалық маңыздылығы арта түсер еді. Докторант осы ұсынысты алдағы жұмыстарында негізге алар деп ойлаймыз дейді. Келесі пікірде халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің қауымдастырған профессоры Ақжановадан, филология ғылымдарының кандидаты Ақжановадан келіп түскен пікірде бір сын ескертпе бар екен. Аталған жетістіктермен қатар жұмыстың мазмұны мен құрылымына қатысты туындаған мынадай ұсыныс бар дейді. Жұмыстағы компьютерлік терілім кезінде кеткен техникалық қателер түзетілсе, ғылыми стилде орындалған еңбек үшін және Қазақстан Республикасы жоғары аттестациялау комитетінің талаптарына жауап беру үшін бұндай техникалық қателерді жібермеуі тиіс деп ойлаймыз дейді. Осыған жауап берсеңіз болады. Болды. Жалпы барлық пікірлер оң. Бейресми рецензенттері философия доктора дәрежесін алуға лайық деп есептеймін. Болды ғой. Болды, иә. Онда кейбір мына пікірлерге сіз ескертпелерге жауап беріңіз. Диана Мұратқызы. Рахмет, Айда Қыстабаевна, ескертуіңізге де рахмет, пікіріңізге де рахмет, жұмысты оқып шыққаныңызға көп рахмет. Мына жерде қос тілді сөздігін алдын ала дайындап ұсынғанда жұмыстың практикалық маңызы арта түсереді дейсіз. Негізі бізде жобасы дайын, үш тілді сөздік шығару жоспарымызда бар, ағылшын, орыс және қазақ тілінде. Осы апробациядан өткеннен кейін алда тағы да толықтырып шығарамыз деген жоспар бар. Екінші тағы да бір. Ақжанова Ақмаржан Тынышқалиевнаның диссертация пікіріне де көп рахмет. Диссертацияны оқып шыққаныңызға пікіріңізге көп рахмет. Ескертулер, мына жерде техникалық терілім, компьютерлік терілім кезінде техникалық қателер түзетілсе дейсіз. Негізі қателер түзетіледі, әрине ескертуіңізді қабылдаймыз, жөндейміз. Так, онда
бағдарламаны қайта орнатқан кезде қайтадан қателер шығып қалды ғой. Ана пробелдер өшіп қалды. Ескертуіңізге рахмет. Кіріңізге. Жарайды онда. Диссертациялық кеңес мүшелері кім сөз алып айтқысы келеді? Сұраласыздар. Болады ма, онда мен бастаймын. Мына бүгінгі ұсынылып отқан диссертацияның жұмысы Диана Мұратовнаның жұмысы әрине өзекті, тақырыбы қызық. Бұл жұмыста тіл біліміне байланысты бірінші рет ЦИП бағдарламасын лингвистикалық талдау жасағаны өте қызық болып көрінді. Оның нәтижелері өте қызық және біздің қазақ тіл біліміне де өте керекті. Ал мені өзімді қызықтырғаны және қуантырғаны қазақ тілінде зерттелген тақырып бойынша Диана Мұратовна күлт сөздердің дискурсқа байланысты ұлттық табиғатын көрсетті. Салыстырмалы сараптама өткізгенде қазақ тілінің өз орны бар екені көрініп тұр. Ол сөздер халықаралық сөзден алынып енгізілмеген, ол нақты қазақ төл сөздері. Бірақ қолданыстан әртүрлі факторларға байланысты шығып кеткен, бірақ осындай қазақ тілінің қоры бай екенін, бизнес дискурста ондай сөздер бар екенін, бұл біздің қазақ тіл біліміне өте маңызды. Және де бұл сөздер, төлсіздер, бұлар прототипкалық. Ол басқа тілден енбеген, өз көне екені ол қазақ тіліне маңызды да, салыстырмалы түрінде қарағанда, мысалы, ағылшын тілінде осы бизнес дискурсқа байланысты кіл сөздер. Олар латын тілінен, француз тілінен кіргені көрініп тұр. Ал қазақ тілінде ол нағыз, сол бірақ айналыстан шығып кеткен сөздері, соны енді қайтадан тілде пайдаланып енгізу керек екені өте маңызды. Сондықтан менің ойымша бұл жұмыстың өзектілігі өте жоғары, және ол жұмыстың маңыздылығының басылған дәлелді екенін нәтижесін 21 мақалада көрсетіп, сондықтан бұл шет тіл филологиясына, жалпы филологиясына, қазақ тіл біліміне өте маңызды жұмыс деп ойлаймыз. Болашақта бұл жұмыс тоқталмау керек, ары қарай зерттелу керек екені нағыз бүгін біз соны тыңдап көріп отырмыз. Болашағы бар жұмыс деп, ары қарай табысы болашақта жалғасы бар екені дәлелденіп отыр. Рахмет. Тағы кім сөйлейді? Айтуға бола ма? Айтыңыз, айтыңызша. Жалпы Диана Акижанованың осы жұмысы алып отырған тақырыбы өте өзекті. Себебі бүгінгі күнде біздің Қазақстанда 10 мыңнан артық есей үкіметінің бизнес өкілдері жұмыс істейді деп есептеледі екен. Яғни сол орталықтардағы құжаттама мәселесіне келген кезде сол Диананың алған нәтижелері өте қажет болады деп есептеймін. Мынау әмбебап және мәдени нышанды тілдік бірліктердің мәтіндегі қолданылу жиілігін
анықтауы, оның әдіс тәсілдерін анықтауы, дәйектемен тұрғыдан және аргументациялық деп жатыр ғой, сосын семантикалық тұрғыдан анықтауы да жұмыстың жақсы қырынан көрініс береді. Содан кейін басты назарды бизнес дискурсындағы сауда-саттық қырына ғана аудармай, сонымен қатар сөздердің мағынасына, оның әсер ету қарым қабілетіне, құрам мен құрылысына басты назар аударғанды және етіне бәріне сипаттағы сөздерді де айтып жатыр ғой. Олда бір жұмыстың жақсы тұстарының бір көріністі есептеймін. Сонымен қатар шашырап жүрген, немесе қатар қолданып жүрген, жарыса қолданып жүрген тірек сөздер, түйінді сөздер, доминант сөздер, тағы да басқа қолданып жүрген сөздерді барлығын жеке-жеке қарастырып, соның ішінде түйін сөздерге негізгі мән бергені осы сөз мағыналық мән жинағанын және айтылып отырған мәтіндегі сөздердің мағынасын толық беретіндігін дәлелдей білуі бұл жаңағы терминнің біріздікке түсуіне де мән бергенінің көрінісі. Бұл да бір жұмыстың жақсы нәтижелердің бірі деп ойлаймын. Мынау жұмыс барысында 2000-нан артық мәдени нышанды және әмбебап тілдік бірліктерді жинағаны, ол және тілдік бірліктердің бүгінгі күндегі бизнес орталықтарына қажет сөздер болатындығына мен өзім сеніп отырмын. Егер Диана ертең сөздігін шығаратын болатын болса, осы қаншама орталықтар қуана-қуана осы сөздіктерді алады деп ойлаймын. Жалпы жұмыс өте жақсы, тиянақты орындалған. Тек кейбір сөздердің арасындағы правил сақталмай, бірігіп кеткен тұстар бар екен, оны жөндейді деп ойлаймын. Жалпы Диана Акижанова филология мамандығы бойынша философия докторы деген атаққа дәрежеге лайық деп есептеймін. Рахмет, назар аударып тыңдағандарыңызға. Рахмет, Шынар Ботайқызы. Ал енді тағы да кімдер бізде сөйлейді? Әдебиетші мырзалар, сіздер дискурсқа қалай қарайсыздар деген. Шолпан Құзарқызы барсыз ба? Әтіркүл ханым, Ағманова ханым, пікір айтсаңыз. Біріншіден енді Диана Мұрат қызының жұмысы ғылыми жаңалығы жағынан да, өзектілігі жағынан да өте құнды жұмыс деп ойлаймын. Бұны Диана Мұрат қызы осы қорғау кезінде жан-жақты көрсетті. Ну, вот хотелось бы добавить, что, конечно же, те задачи, которые поставлены в работе, я думаю, в полном объеме реализованы. Конечно, у каждого из ученых могут быть разный взгляд на одну и ту же проблему, разные подходы. Но в том объеме, в котором были поставлены и цели, и задачи, Диана Муратқызы вполне справилась, замечательно справилась. И особенно хотелось бы отметить те фрагменты работы, очень ценные, я думаю, как в теоретическом плане, так и в практическом плане. Это касается вот самого анализа. Если посмотреть вот отдельные фрагменты диссертации, то мы находим очень такие интересные наблюдения, которые, ну, я не сомневаюсь, найдут вот свою реализацию вот в будущем, в дальнейших исследованиях Дианы. Поэтому я считаю, что по тем результатам, по представленным в работе, диссертация вполне заслуживает искомой степени. Рахмет. Данай, Мақсықызы пікір айтасыз ба? Бай, жас қалымдарға Мәскеудің биігінен бір тілектілеңіз, иә. Орысша айтсам. Можно, можно, да. Можно. Рұқсат болса, рахмет. Диана Муратовна, я голосовать буду за.
И призываю всех членов диссертационного совета проголосовать. И я вижу высокая оценка. С моими пожеланиями, это не замечания были, а вот именно пожелания, посмотреть работу Джозефа Гринберга. Он один из квантитивистов, так сказать, да? И самое главное, что он обращает внимание на типологическое своеобразие языков, да? А вы сравниваете русский, казахский, английский, русский и английский флективные, индоевропейская семья, но один синтетический, другой аналитический, и это видно. А казахский агглютинативный, он типологически другой. И вот то, что профессор Тажибаева сказала, что это видно, что вот то, что в казахском языке какая-то особенная стать, да, вот как раз принципы квантитативной грамматики Джозефа Конрада, мне кажется, вам помогут в последующих работах, в перспективе. Вот. И тогда можно было бы раскрыть типологическую. И посмотрите работу Геннадия Прокопьевича Мельникова о внутренней детерминанте тюркских языков. Тюркская детерминанта, внутренняя форма, которую предугадывал Вильгельм фон Гумбольдт, но не смог сформулировать. Вот ее сформулировал русский ученый Геннадий Прокопьевич Мельников, который сказал, что внутренняя детерминанта, внутренняя форма языков агглютинативного типа, а значит казахского языка, качественно признаковая. И вот тут даже в бизнес-дискурсе можно будет увидеть национально-культурную составляющую казахской языковой системы, которая будет отражаться в этом бизнес-дискурсе. Это уникальные вообще перспективы вашей работы. Одобряю и считаю, что вы полностью заслуживаете присуждения вам искомой степени доктора PhD филология. Рахмет. Кешіріңіз, енді ақсақ қазақша сөйлемейін деп. Кешірерсіңіз. Жоқ, жақсы. Рахмет. Мақсатыңызға, тамаша ойымызға, пікірімізге. Ал енді тағы да біздің азам тағы кімдер сөйлейді? Нартай, пікір айтасыз ба? Қолдайсыз ба? Нартай мырза. Құрметті кеңес мүшелері, сөз бергеніңізге рахмет. Мен де ізденушінің жұмысын қарап шықтым, көңілімнен шықты, қолдайым. Болашақта ұсыныс айтып отыр, мұнда көбінесе қарасам, ағылшын тілін көп қарастырғанда, соның құрамында ғана бизнес дискурсқа байланысты латын сөзінен, француз, сосын итальян сөзінен келгенде түйін сөздерді тізбектейді, бірақ сол ағылшын тілінде мына арабтың, парсының, мүмкін Қытайдың, мүмкін Корейдің, Жапонның сөздері кірді ме екен, әйтеуір бір жақты тек қана экономиканың бәрі, бизнестің бәрі ағылшын тілінде ме деген ой қала ма деген бір ұсыныс ой туды. Басқа айтарым жоқ, бұл болашақта айтып отыр ғалымдардың ескеретін нәрсе. Жұмысты мен қолдайым, өте жақсы жазылған жұмыс, тілі жатық. Және ол біздің Кирек өңірінде расында ағылшын тілі, орыс тілі жүрген, орыс тілді баланың қазақ тілін оқып жетіліп осында диссертация жазғанына қуанып отырмыз. Тек қана қолдаймыз. Осы жұмыста болса деген ойдамын, сондықтан лайықты жұмыс. Рахмет тыңдаймын. Шолпан Құзарына барсыз ба? Шолпан Құзарына. Бір дейді ғой осы. Хорошо, давайте. Ой. Нет, Дихан Камзабекович, во-первых, я хочу всем, значит, сказать, что сегодня у нас была хорошая защита. Вот, я поздравляю еще раз диссертанта и с тем, что в нашем совете защищаются хорошие работы. Я поддерживаю всех, кто до меня поддержал эту работу, и тоже считаю, что диссертант достоин звания доктора философии. Поздравить всех с наступающим Новым годом хочу. Алада, құрметті әртестер, құрметті диссертациялық кеңес мүшелері, да, бүгінгі Ахижанова Диана Мұратқызының бизнес дискурсындағы универсалды және санды ярлаган, иханган, кадашлаган.
Ильхан Камзабекұлы, естілмей кетті, кішкене жақынырақ сөйлесеңіз, қаттырақ. Диссертациялық жұмыс әбден иханған жетекші, содан кейін жанашыр азаматтар, жалпы бұл кісінің өткен шетелдік ғылыми ортасы, шеберханасы дейміз, барлығы да бірлесіп атқарған және ортақ жұмыстың маңызын көрсетіп отыр. Бұл енді біздің Қазақстан Республикасында тіл білімі саласындағы салғастырма тіл білімі, мәдениетаралық коммуникация, дәйектеме теориясы, аударма теориясы, лингво мәдениеттану саласындағы жас ғалымның бір жақсы ізденістерінің қатарында көреміз. Біздің диссертация кеңес мүшелерінің бәрінің де оқып қарап, пікірінің бәрін біз дұрыс бағалап отырмыз. Сын пікірлерде болды, барлығы жұмысты жетілдіру бағытында. Сондықтан бұл жұмысты біз осы диссертациялық кеңестің бір жақсы жұмыстары қатарында көріп отырмыз. Ал енді ары қарай тағы да енді тағы да бір екі кезең бар. Қазір жақтардың дауысын береміз, соған кішкене үзіліс жариялаймыз. Одан кейін барып ғалым хатшы сіздерге жария етеді. Дауыс беруге тәртібін айтыңыз. Құрметті кеңес мүшелері, сіздерге сілтеме жіберілген болатын осы қазіргі 5 минут бұрын. Сол сілтемемен өтіп жасырын дауыс берулеріңізді сұраймыз. Бір 5 минут қана уақыт кетеді, одан аз болмаса. Бір 3-4 минуттан кейін кездесейік. Барлықтарыңыз камераларыңызды, микрофондарыңызды өшіріп тастауларыңызды сұраймын. Айнұры, қайтадан келдім. Керегім бар ма? Дұрыс ағай, отыра беріңіз. Сізді что-то бейбивало, да, все время? Так, дауыс беріп қойыңыз, дауыс беріңіз ба? Бердім. Жақсы, рахмет. Мен ана көпешбай ақсақалдың қызын құдықтайын деп едім. Сол үшін қайтадан кіріп отырмын. Жақсы, әлі де уақыт бар сізге, қазір. Диананың жұмысын баяғыдан әгі абсурден еді оқығам, ол менің замечаниелерімді түзіп, қайтадан жіберген, бәрін білем. Осындай, міне, осындай қазақ тілді, басқа тілдің маманы қазақ тілді білетін осындай мамандар керек. Жантас Алтай, сізге де көп рахмет ескертулеріңіз үшін, сын пікірлеріңіз үшін, сын ескертулеріңіз үшін. Серікгүл Көпешбайқызын айтайын деп, мынандай Шернияз деген, Жарылғасыұлы деген ақын бар. Сонда, соның бір өлеңі бар. Байеке, сіздің қызда жаман бар ма? Жамандауға біздерде амал бар ма деген. Жұмыс жақсы, рахмет жақсы, өзі белгілі бар. Жұмыс жақсы бар. Енді ол қалай еті, әлі талай, не жазасын, мақалылар жазасын, сонда жаңа ойлар туатын. Өткені дискурсты, түйін сөздер деген бұл статика ғой енді. Дискурстан көбінесі процесс тілдір, дискурс дегенің өзін-өзі білмей қалдық қой өзі. Білетін сияқтық білмей қалдық. Сабақ беремізді бәлеге қалдық білмей қалдық. Не нәрсе екен. Бұрын сұрттай қарағанда білетін сияқтық.
Да, Салтайло, диссертация, да, дискурс, мәтін ретінде, мәтіннің өзігі ретінде деген көзқарастар. Я, өзі қызықта. Бір дискурс туралы бір неде, мен бөгет жасап отырған жоқ барым. Дискурс туралы бір еңбекте, мысалы, қайсында, оғанды екпет, қайсында біреуінде, мысалы, дискурс ауша дейтті, а оның көрінсі жазбашасы мәтін. Енді біреу айтады, менің ұғымымда, мен осылыда қарай-қарай келе дискурс деген өмірдің, қоғамның дейміз бе, бір саласында тілдің қолданылу, оның тілдік сөйлеулік ана, рече ой. Сөйлеулік жағдаяттары бір өмірдің бір саласында қолданылу дискурс. Сондықтан да юридический дискурс, бизнес дискурс деп алып жатқанымыз сол. Соған тоқтау керек сияқты, бірақ оған тоқтамай тұр ғой мына мамандар. Мен дискурсты зерттеген адам емеспін, сабақ беріп жүрмін, сосын. Бір тұрақты бір ортақ тоқтам жоқ. Иә, қазір мысалы сенікі жамандап тастауға болады, дискурсқа келмейді деп басқа бір тұрғыдан қарап. Бәленбай былай деген дискурсты деп. Жандас Алтайлы айтып кетейінші, мына жерде дискурсқа қатысты жұмыстар бар, әсіресе отандық тіл білімінде де кейбір ғалымдар дискурсты ауызша коммуникация ретінде түсінсе, басқа ғалымдар басқа екінші тобы мәтін ретінде, мәтін мүзігі ретінде қарастырады. Сонда Тұрман қызының бір еңбегін оқыдым, сол жерде дискурсты талдау, толық талдау берілген. Кімнің еңбегін дейсің? Тұрман қызы Сүнген Садированың еңбектерінде. Сонда дискурстың белгілерін сипаттайды. Сонда сол екі түрге бөлгенін, сосын Кибрик деген ресей ғалымы бар. Дискурс модусқа Сүнген солай бірнеше түрін бөліп ажыратады. Модустарын, сосын түрлерін төрт аспект ретінде, төрт факторын қарастырып, сонда андай не жіктемесін береді. Ауызша болады, жазбаша деген модустар болады ғой. Сосын сол ауызшаның тағы да мысленный деп айтады ғой, ойдағы дискурс. Жестикуляционный енді ым-ишара деп айтуға болады. Сонда паралингвистиканың өзін, ол паралингвистика ғой. Иә, сонда құрылымдық Жантас Алтайұлы, жақсы дискуссия бастап кеттіңіз. Дұрыс, Дианаға да басқаларға да маңызды. Ал енді Майнора, сөз сізде. Құрметті кеңес мүшелері, жасырып дауыс беру нәтижелерін жариялауға рұқсат етіңіздер. Мынау онлайн голосование жүйесінен сіздер көрсетіп отырмын, көрініп отыр ғой, протокол енді орысша жасалған. Акижанова Диана Муратовнаның диссертациясы бойынша, филология мамандығы бойынша диссертациялық кеңес құрамы 15 адам, бүгін қатысып отырған 14 адам, Қасқабас Сейт Асқарұлы белгілі себептермен бүгін қатыса алмады. Ал енді жасырын дауыс беру нәтижелері бойынша Акижанова Диана Муратовнаға 15 адам жақтап дауыс берген, қарсы жоқ. Мына жерде 15 адам, бір адам, по-моему, лишний раз голосовать етіп жіберген, артық кетіп қапты, бірақ енді жақтап дауыс берген, көріп тұрсыздар ғой. Негізі 14 адам дауыс берді. Айтам, Айнұр, мен бүлдірген жоқпын ғой, мен бүлдірген жоқпын ғой. Бүлдірсеңіз де жақсы бүлдіргесіз ғой енді, білмеймін. Рахмет. Онда келесі кезеңінде не алай өтейік, онда дұрыс дауыс бергендеріңізге рахмет. Енді диссертациялық кеңестің қорытындысын жобасын талқылайық. Жерде енді жарымызға белгілі диссертация тақырыбының дәрежеде қағидалары шегіндегі. Мынау бірінші сөйлемінен бастап, белең ала бастағаны белгілі деген дұрыс емес, қарқынды даму, белең алу деген жаман жағдайларға байланысты. Жағымсыз жағдайды айтылады.
белең алу деген, ауру белең алат, қиын жағдай белең алат. Жақсы, жақсы. Қарқынды даму белең алу. Қарқынды дами бастағаны белгілі. Дами бастағаны белгілі. Белең деген. Өзерін адам, тіл, мәдениет, күштаған етуатын заманан емес келеді. Қарқынды қарқынды болып кетті. Біз онда в рабочем порядке. Да, сөйтіңіздер. Қайта қарап түзеп шығайық. Жақсы ма, былай жалпы көрсетіп шығайық. Сіздердің электронды пошталарыңызға жіберілген болатын, мүмкіндігінше қате белгі болса түзеп жіберсеңіздер маған. Міне осындай жоба. Психология дейді. Так. Мына жерде дәрежесін алуға әбден лайық емес диссертациялық кеңестің шешімі. Дәрежесі берілсін деп жазамыз ғой, қазір біз беріп отырмыз ғой. Өйткені қазіргі талаптар бойынша ерекше мәртебесі бар жоғарғы оқу орындар диссертациялық кеңестің шешімімен қазір 10 күннен кейін диплом алады. Сол үшін дәрежесі берілсін деп жазуымыз керек шығар. Қабдияның тойына бара алмаймыз ғой, мына пандемия. Так, енді диссертацияның жіктелу белгілерін Дихан Қалзабекұлы. Диссертациялық нәтижелердің сипаты, теориялық ережелер, олардың жиынтығы, тиісті ғылым бағыты бойынша жаңа ірі жетістік ретінде саралауға жатады. Маңызды әлеуметтік, мәдени, экономикалық немесе қайсысын айтасыздар бірінші бойынша? 8-1. Екісі маған нетіп тұрған сияқты. Дұрыс, 8-2. Көңіліме қонып тұрған сияқты. Ал енді екінші диссертация нәтижелерінің жаңалықтарының деңгейі, жаңалық. Жаңа дейміз. 8-2. Нәтижелер жаңа. Аха, ары қарай айтып. Диссертация нәтижелерінің құндылығы жоғары, қанағаттанарлық. Жоғары дейміз. Төртінші, диссертация тақырыбының жоспарлы зерттеулермен байланысы. 8-4-1, 8-4-2. Мынау 8-4-2 дұрыс шығар. Иә, дұрыс. Кафедраның бағдарламасына керек дейміз. Қолданбалы маңызы және кеңейтілген пайдалану бойынша ұсыныстар бар диссертация нәтижелерінің енгізу деңгейі. Бұл халықаралық деңгей деген қалай болар еді? Өйткені бизнес. Бизнесте бар ғой. Тек қана лингвистика емес. Аха, болды осымен. Болды, рахмет. Жақсы, онда құрметті әртістер, құрметті диссертант Диана, құрметті Диананың жетекшісі Серік Көшбайқызы, шетелдің жетекшісі. Сонымен бүгін диссертация бизнес дискурсындағы универсалды және мәдени шанды тілдік бірліктер тақырыбында Ақыжанова Диана Мұратқызы қорғады. Ашық қорғау болды, онлайн жүйесінде болса да барлықтарыңыз атсалыстыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Әрі қарай ғалым қатшы екеуі рәсімдеп, өзіміздің Евразия ұлттық университетінің өзі бекітілген ережесіне сәйкес нақтылауды тапсырамыз. Онда барлықтарыңызға рахмет. Бір сұрақ қоюға бола ма? Қоямыз. Ұйымдастыру жөнінде. Енді екінші семестрде қалай офлайн дегенге көшек деп жатырмыз ғой. Иә. Бұдан былай бетпе-бет кездесу мәселесі қалай болады дегенім ғой диссертация. Оны жүз бетпе-бет кездескенге не жетті? Солай дұрыс болатын шығар. Жағдайға қараймыз. Кейбір адамдарды сағынып қалған сияқтымын бір түрлі. Иә. Жантас Салтайович, кімді сағынып отырсыз конкретно айтсаңшы? Бәрін сағынып отыр ғой кісі. Көкейде. Ал енді жақсы, онда диссертанттың өзіне сөз береміз. Ал не айтасыз? Диана Мұратқызы.
Рахмет. Құрметті диссертация кеңесінің төрағасы, кеңесінің мүшелері, ғылыми кеңесшілер, рецензенттер, барлықтарыңызға үлкен алғысымды білдіремін. Серке Көпішбайқызына, Андрея Рочиге осындай жұмысты соңына дейін аяқтауға көмек бергендеріңізге, сондай көмек бергендеріңізге көп рахмет. Сонген ресми оппоненттеріме, рецензенттерге, Нұргелді ағайға, Бағлан Мизамханқызына, бейресми пікір берген рецензенттерге көп рахметімді айтам. Осы қазір диссертацияның кеңес пікір білдірген және де талқылау кезінде айтылған ойларыңызға да рахмет. Нелерді, ғалымдардың еңбектерін жазып алдым, фамилияларын алда. Алда уақытта оларды енді ескереміз, жұмыстың сапасын арттыруға қосамыз деп деген ойдамын. Осылай философия докторы дәрежесіне лайық деп бізге үлкен сенім артқандарыңызға да үлкен алғысым шексіз. Үлкен алғысымды айтамын. Енді бұл үлкен жауапкершілік шығар. Ақтаймын деген ниет білдіргім келеді. Осы ғылыми ізденістерімізді жалғастырып, алдағы уақытта тіл білімі саласына монетаралық қарым-қатынас, дәйектеме теориясы, дәйектеме саласына үлкен үлесімізді қосып, еңбек етуге тырысамыз. Баршаларыңызға көп рахмет. Халқымыз аман болсын. Осы пандемиядан аман есен шығайық. Жақсы, амандықта болайық, жақсы аман болыңыздар. Рахмет.